басталды. Жамбылда саябысы Рабиғын Атыдар айсына осы жолы шылайы көңіл бөлініп, барлық орын ауданда және бір қалада іріктеу айтыстары өткізілді. Сонда біздегі мәлімет бойынша жаңа таланттар қатарға қосылып жатыр. Ел іші кеңіш қой енді. Ел болған соң Ер Туғызбай, Батыр Туғызбай, Ақын Туғызбай тұралмайды. Сол іріктеулерден сүрінбе өткен 8 ақын осы Жамбыл облысынан бүгінгі айтысқа ат басып отыр. Және республиканың түкпір-түкпірінен топ жарып жүрген дәмелі ақындардың біразы келіп тұр. Енді уақытты өздеріңіз білесіздер, уақыттың тамырын ұстап отырсыздар. Қазақстан үлкен өзгерістердің үстінде отыр. Елдің басшысын, жаңа басшысы тағайындалды. Нұрсұлтан әбішұлы Назарбаев өзінің жаңа сарбаздарын алға шығарды. Мақсат та өзгеріп жатыр. Бұрынғыдай қайтсек, неғұрлым көбірек көмір қазамыз, неғұрлым көбірек мұнай аламыз, неғұрлым бастық жинаймыз дегеніміз халыққа әлеуметтік салаға қарай бет бұрылды. Оны көмектесіп біліп отырсыздар. Осы әсіресе мынау көп балалы аналарға, жоқ жетім отбасыларға, мүгедектерге жасалып жатқан шынайы қамқорлықтың нәтижесін міне 1 сәуірден бастап ел көре бастайды. Айтыста ананы жамандау, мынаны жамандау деген мақсат жоқ бізде. Халықтың, үйіп отырған халықтың берекесін айту, елдің татулығын айту. Мына елбасының үлкен екі мақаласын білесіздер, рухани жаңғыру болашаққа бағдар және ұлы халықтарының жеті қыры деген мақалаларында бізге тегіңді таны, тамырыңды тап, арғы бергі тарихыңды бұл дәстүріңді, салтыңды құрметте деп өтсе, осының барлығы бүгін айтыстың үстінде сөз болар деп ойлаймын. Ақындардың бәрі қазір сауатты, шектен шықпайды. Әрине бұл концерт емес, сондықтан сөздің барын жазып болған соң әрлі берлі сөз айтылады. Неғұрлым уәжбен ұту үшін, қарсыласты сөндіру үшін қатты қатты әңгімелер айтылуыдар мүмкін. Оған сөздікпен қараңыздар. Бұл айтысты мынау Жамбылдың, Тараздың теледидары жасынан бастаған, осыған теледидарға түсіріп халыққа көрсетеміз деп әдір. Сондықтан осы халық қана емес, облыстың тұрғындары да бұл айтысты тамашалайтын болады. Айтыс деген бәйге деген көкпар деген қиқым сүйет қадірлі көрермендер. Сондықтан жақсы сөз болса улап шулап отырайық, жер тепкілеп сықырып отырсаңдар ақындардың арқасы деген болады, арқасы қозады. Сен сол қалып қоймаңыздар. Міне осындай кіріспе сөзбенен айтысты бастап кетейік деп тұрмыз. Алдымен алдарыңызға жақтан келіп тұрған ақындардың бойын көрсетейік. Сіздер де танып отырыңыздар. 20 ақын дедім. Айтыстың ақтаңгер деген атақты тұңғыш жаңы болған ардақты ақынымыз сұру арқалықтан келіп тұрған қостанайымыз Айбек Қалиев ордаға жарап. Елге танымал жүйрік ақын алтын домбыраның иегері болған сонау павлодардың баян ауылынан келіп тұрған Аспанбек Шұғатаев. Алтын домбыраның екі мәрте иегері қызылордалық Мұхтар Ниязов. Қарағанды облысынан келіп тұрған ең бір әлеуетті ақындарымыздың бірі Дидар Қамиев. Нұрсұлтан қаласынан келіп тұрған Олжас Отар. Алматыдан келіп тұрған танымал ақын Шұғайып Сезімхан. Ақтөбе облысынан қайнар Алагөз белгілі. Түркістан облысынан Нұрлан Есенқұлов деген тамаша ақын бар.
қаласынан келіп тұрған Қажымұқан Абзат деген қарақтағын ордыны. Шымкент қаласынан Нұрлыбек Мейірман. Сонда Қызылорда облысынан Ержеңіс Әбді. Бас Қазақстан Оралдан екі ағын келіп тұр. Талғат Мығи. Әне Бауыржан Шермединұлы. Енді Жамбыл облысының ақындарына тай бастайын. Қанат Мырзахан. Асхат Құлышбек. Құрлығы Құрманов. Барған Әрдіманат. Медеу Мырзатай. Ербол Елшат. Және Шапағат Әбір деген ағын. Не болса, көрсеңіз ақын Жамбыл облысының намысын жатады. Жерлестеріңізді қолдаңыздар. Бірақ жерлестерге ғана қатысып қалмай, басқа ақындардың аузынан жақсы сөз шығып жатса, демеп отырыңыздар деген өтініш. Болса, ақындар оған жұрт қатысып айтысады. Соның ең тәуірлеріне ақтық сайысқа шығады, жүлделер бөлініп. Мына жерде облыс әкімшілігі тағайындап қойған үлкен басшылды жаңа есіктің алдында тұр. Темір тұлпар көрген шығарсыздар, оның басқа да үлкен үлкен жүлделері бар. Соған баға беретін қазылар алқасының төрағасы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы, профессор, танымал айтыскер ақын Аманжол Әлтаев. Қазылар алқасының мүшелері, сіздердің жерлестеріңіз әнші, сазгер, Қазақстанның халық әртісі Алтынбек Қоразбаев. Қазақстанға еңбек сіңірген қайраткер, белгілі ақын, ұлт газеті, ана тілі газетінің бас редакторы Жанарбек Әшімжан. Айтыскер ақын, жастардың мемлекеттік дарын сыйлығының лауреаты, алғашқы аты мәлім, Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің мүшесі Бекарыс Шойбеков қазақ. Айтыскер ақын, ұлы батыс Қазақстанда Қадыр Мырза Әли атындағы мәдениет және өнер орталығы бар, керемет жұмыс істеп жатқан осы өнерді насихат. Соның директоры, қайтыстың қайғы қылышы Бауыржан Халиолла. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, елге танымал ақын Қайырбек Асанов. Және осы айтысты негізгі ұйымдастырушылардың бірі, айтыс ақындары мен жас термешілердің халықаралық одағының Жамбыл облысындағы өкілі, мәдениет саласының үздігі Ахметжан Өзбеков. Осы жеті адам ақындардың обал сауабын мойындағанымыз деп келіп отыр. Енді айтыстың кіріспе сөзін сөйлеу үшін облыс басшылығының атынан облыс әкімінің бірінші орынбасары Бекболат Серікбекұлы Орынбек мырзаны ортаға шақырып бір ауыз сөз сұраймыз. Жөне қайдасыз? Қайырлы күн, құрметті жерлестер, қонақтар. Өздеріңізге белгілі, 2019 жылы мәдени саласының жоспарына сәйкес ақпан айынан бастап Жамбыл облыс деңгейінде ауылда, ауданда, қалада, облыс орталығында осы атысқа, айтысқа даярлау жұмыстары, оның ішінде іріктеу жұмыстары жүргізілген болатын. Бүгін сол ережені бекіте отырып облыс әкім қолдауымен Жамбыл жерінде, Тараз қаласында, республика деңгейінде осында үлкен халқы сұранысы бойынша
айс ақындардың жеңімпазы анықталайын деп отыр. Өте қуанышты осы кеше ғана елбасына айтып отқан ұлы даланың жеті қырының ішінде сүйене отырсақ, қарапайым халқының ішінде айтыс деген ұлы мәртебесі жоғары болған мәдениет ата бабамызға қалған дәстүрдің бірі. Өте қуанышты осы залға ауылдан, облыстан біраз азаматтар келіп белсенді қатысып отқаны бәрімізге ойлаймыз осы іс-шарасы нәтижесінде дұрыс белгісі береді деп. Енді не дейміз, ең біріншіден жаңағы өзіміздің жүрсіндерім анағамыз айтқандай қай бағытта болатын Жамбыл бабамыз негізгі Жамбыл жерінде таулы етегінде біраз өмірген сүрген болатын. Екінші мәселе Жамбыл жері қай тасында тұрпасаңыз да сол тарихымыздың елбасы айтқандай Тараз жері негізгі қазақтың түп қазығы дегендей осы мәселе бәрі басшылық ала отырып елдің халқын бірлігіне шақыратын ойлаймыз осы ақындардың дуалы ауыздан шығатын сөздер деп білеміз. Енді ең біріншіден бәріңізге үлкен рахмет. Бүгін мына өзіміздің атқарып алған іс-шара дұрыс нәтижесі береді деп мен сенемін. Ал енді қатысушыларға тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Бұл айтыс осыдан бір ай шамасы бұрын өтуге тиісті еді. Жамбыл бабамыздың туған күні 28 ақпан деп соған жарияланған. Соған осылардың бәрі келген осы жерге. Бірақ күтпеген оқиға болды, адамдар жазылып алды. Енді біреу жылап шықтап жатқанда мына жақтан жылап жатқанымыз қолайсыз ғой деп облыс басшысымен келісіп бүгінгі күнге қайыр бастадық. Енді алдағыаамыз енді айтеміздің ештеңе болмайтын шығар. Осы ақындар соңында жұпталған екі ай бойы дайындалған жүректердің не айтатынын бүгін көріңіздер. Жамбыл деген ақындықтың киесі, айтыстың иесі, ұлы аруақ киелі қазақ Кремльден намаз оқыған кезінде Сталиннің алдына барып тұрды. Соның рухын көтеріп елдің жаңағы екен айтқандай рухын көтеретін ауызбіршілікке шақыратын әдемі тәтті жырлар күтеміз. Сонымен айтысты бастап көрдейік ақындар дайындаған бойынша бірінші болып сөз бастауға Жамбыл облысының ақыны Дархан Әбдіманап шықты. Дархан Әбдіманаптың айтысын Аспанбек Шұматай баянауыл павлодар. Жалғасқан құмнан үріп сақтан қалып, алдаспан қазақ жауға шапқан қалып, Керей мен Жәнібегі басын қосып, қазығын хандығының қаққан қалып, көтеріп Абылайды ақ киізге, арманға жетеміз деп аттандадық. Көшіміз түзелеме деген кезде, аяғым ақсап жатыр топтан қалып, ол жағын бес саусақтай түсінеді билікті бұқарасы баққан қалып, айырылып кеше ғана бес баладан қайғырып шер мұңына батқан қалып, түйіні ол істің де ақша болды тірліктің ақиқатын ақпарладық, қалайша бұл түрімен көбейеді мың өліп мың тіріліп жатқан қалып, кешегі кенесары бабамыз ай сол тұста қазақ едік атпал қалып, басынан айырылған ханың еді халықтың басындағы бақтан қарып, ассалаумағалейкум сәлем бердім кененің құр денесін жапқан қалып, қолына басшы болған қолбасшының басына қол жетпей отқан теңіздің толқынындай көп тулайдым, қанына ұқсамаса тек тумайдың, тамырын терең тапқан тараз
болған таптырмайтын. Қазаққа пана болған қара шаңырақ, Қаратау қара дауыл соқтырмайтын. Тарихын топырақпен көміп қойған, халықпыз бақ құмайтын, тақ құмайтын. Әулие ата деген атыңда бар, жеріміз дұшпанды да жат қылмайтын. Құт қонған қасиетті топырағына бұл күнде адам бар ма бет бұрмайтын. Қараған Айша бибі кесенесі, шертілген шежіресін шет қылмайтын. Тек тұрмас кесенеңде тек тұрған жоқ, таразым неткен жерсін таптырмайтын. Қаласының қасиеті соншалықты, моласының өзіне тек тұрмайтын. Теңіздей толқынымды тасыттырып, арнамнан жыр төгейін асып тұрып, ассалаумағалейкум аспанбекке жырымен жүрген жұртты ғашық қылып, айтыстан алтын домбыра ұтып алған, жаратқан құдай нұрын шашып тұрып, бәйгеден апта сайын миллион алған, өнерін өлеңімен кәсіп қылып, әй бірақ бұдан несін сескенейін, Жамбылда тусам тілді машықтырып, қаһарман бауыржанда туған деген ұлдарын өсірмейді жасып қылып. Дегенмен қонағымды биіктетіп, күтейін құшағымды ашып тұрып, таразда көтерейін Аспанбекті, таразының бір шетін басып тұрып. Аспанбек аламанға кірді жорған, додада жігіт едің мыңды жарған, жаңалық болып шығып әр айтысқа, айласы тәсілі де түрлі болған. Орамал тағып шығып бір кездері жалаңбас қыздарға да үлгі болған. 30-ға таянғанда отау құрдың, ұзатып әкетсең де кімді қолдан. Айтыстан жолың болмай үйленгені, көрмедік Аспанбекті тірлік оңған. Тебініп отыру үшін бойдақ күнде, баяғы тарқының жоқ құнды болған. Ақырып отыру үшін арыстандай, мысықтай болсын суға сүңгіп алған. Алдында Аспанбекті көрмейдіңіз, жұлқынып сахнада жынды болған. Сүмірейіп қапсың ғой, бірақ күнде жыныңды қағып алып, түнгі болған. Топырағына әннен жір сіңіп таңған, бұл жердің алақандай ауылы
ауылынан шығыпты 30 ақын 40 палуан. Ассалауму алейкум ақсақалдар, ақындарын іздеген құрып таңдан, ағаларым барсың ба от түгілі отан үшін бастартыласын ұрттаудан, Тараздың сұлулары келдіңдер ме, жымиып қарағаны жылытқан жан, болмас деп сені сүйген жігіттарман, Хафиздің де жүрегі құлыптанған, шығыстың шайырлары ғашық болған, бұл қалада үзілмей үміт жанған, аман есен жатсың ба әулие атам, екі есе көп жасаған ұлықпаннан дай. Ау халықты көрген кезде қара құрым, қар өлен ұсынатын кәбәрігім, мен айтпай ағайым көріп жатсын Қазақстанның небір жаңалығын. Бұл жақта айтыс болады деп бір ай бұрын жырлауға келіп едік баба жырын. Үй жарылып кетті де қайғы келді, қазақ үшін осы ғой қаралы күн. Бес күннің қанша адамы көшіп кетті, ешкімнің аттамай ақ ала жігін. Содан бері арландай жаралымын, жүрегімнің көзінен тамадымын. Ажалмен қалжыңдасқан кім бар дейсің, жалғанның жалмап жеген баралымын. Көңіл айтып кеп тұрмын кімдер мәңгі, шарлайды жер мен көктің аралығын. Кеудемдегі қайғыны сейіл талсам, таразға кеп төгейін дала жырын. Басым жеп кетпесем де табағының, жасын сүртіп кетейін жанарының ай. Ол жамбылыма жиылды, 20 ақын бір жүрсін. Маңдайыма бұйырды дархан деген бүлдіршін. Балалармен ойнайым деп бала болған күн құрсын. Елейін әрбір сөзіңді демейін сөзге тұлдырсын. Кешегі жамбыл жәкемнің бақшасынан шыққан бұл болсын. Шыңдалып келіп отырған шығыр шығы болат шынжырсын. Бәйтерек болам деп жүрген бәйшешек атты бір гүлсін. Ауылыңнан басқаға ат шықпаған дүлдүлсін. Шайыр болсаң көрейік сөздерін сары баланың сағымына сіңдірсін. Кісі барда тас шайнап мұрыны барда сіңдірсін. Шұғылы бұлақ тұндырсын топшысы жілік сындырсын. Ақсың бар ұстың баласы екендігін білдірсін. Мұна отқан халықта қызығынан айырмай қызылынан ілдірсін. Айналайым бауырым ауылында той боп жатқанда маңдайыңнан күн күлсін. Қарымыңды бір көрейін қарындағы баланың қам боларын кім білсін ай. Ол өмір деген бір сынақ, көңіл деген мың сұрақ, сыбызғыдай сыңсып өтіп жатыр күн шуап. Айналайын ағайын айтыс деген жыр суақ, шөлімді басып кетейік болмасақтағы кешегі жамбыл жәкемдей жыр шығар. Алдархан бауырым ақ сөйлеп алла қалап бұл көктемде алма қашындай бүр шығар. Асып туған ер болсаң асынбасаң да бес қару, астыңа мініп сұршылап топқа кіргесін тоқталма тоқталма, ол тудың деп отқанда болып шықпа олсыма. Қазіргінің балалары әр сөзіне құн сұрап, әлге келгенде рухсыз әңгімеге келсе рушылап, шындыққа бойын бұрмастан шыңға шығуға құлшынап, сонда да күдер үзбейін бұлттан кейін күн шығап. Ауылында той боп жатқанда елдің намысын қорғайым деп өзің шықпасаң кім шығап. Ал кәне маздап жанып көр қали жүністің моншасын, қыздырмап мені бір шырағай. Жақтырмайтын тілінен жан екенсің жаңылары көп. Бала менен ойнаған күн құрсын деп, мен сені ойламамен қағынар деп. Түсіндіріп берейін Аспанбекке, дарханды жақынырақ танып ал деп. Кешегі
кейінгі Төле бидің ұрпағымын бойымнан төрелігі табылары дөп. Кенесары бабамның айталамың бойымда батырлығы тағы бар деп. Кеудемде кенендердің әні бар деп, жамбылдар еккен жырдың дәні бар деп. Майданда фашистерді қанға ұстатқан сынбаған бауыржанның сағы бар деп. Ақтанып айтып тұрмын Асқанбекке, бойымда осылардың бәрі бар деп. Баяғыда бір маса айтқан екен, бойымда Шыңғыс ханның қаны бар деп. Асқанбек әлсіз ғана жазар болса, жырыңды бағалар ел қазал болса, бала менен ойлаған күн құрсын деп қайтейін көңілімді тажал болса, елемей бес баладан айрылған қоғамым сендей боп тұр азар болса, бейгүнә бүлдіршінді еске салып жараның бетін тырнап қазар болса, қайғырып қара жамылып отбас едік ана менен балаға назар болса, телмірікпей 16 мың теңге беріп өкімет қолдым үшін созар болса, емізді түзеп сонда ел боламыз, киелі бесігіміз пажар болса. Асқанбек ал сен болсаң езіресің, бар ойың атын топтан озар болса, баласыз үй қумазар демеуші ме, балалы үйдің іші базар болса, қазағым қай бетімен көбейеді, балалы үйдің өзі мазар болса. Таңдайға айтатын сөз құйылып тұр. Асқанбек жалаңаштар көбейді деп, халықтың мұңын айтып күйініп тұр. Ұрпақты жалғастырар аруларын ұршықтай басымызды шиырып тұр. Себебі шырындарын ұғайналып, жалаңаш сәугеленді киініп тұр. Ал біздің билік болса есі кетіп, орамал таққан қызға шиырып тұр. Бар деп орамалды мектепте шешулерім бұйырып тұр. Байсызақ байзақыдан бала тауып әкесігі мекен деп қиылып тұр. Өлсек те ақ кебінге орамай ма, арсыздар иманыңды үйіріп тұр. Құдайым иман берсін деп айтайын, әтпесе жалаңаштар үйіліп тұр. Тәніміз оранатын мата таппай, жанымыз шүберекке түйіліп тұр. Шашылса қирап кеніп құлағаным. Еліме жаңа патша құтты болсын, құламай ірге тасы мұнаранын. Ауысты Нұрсұлтан мен Қасым Жомар, кәнігі баласындай бір ананың. Содан соң Астанаға ойып тұрып, есімін сиға тарттық Нұрағаның. Жаңалықтың көкесі осы болып, көзгөрді кейбіреудің сынағаның. Біреуге ұнамай қап бұл жаңалық, білеміз біреулерге ұнағаның. Жамбылдың атын берген әулиетаға, тарихтан баршамызға сірәмәлім. Сол кезде сақалынан жасы тамып, жәкеңнің қалық көрген жылағаның. Атыңнан айналайын әулиета, атыңды мен алдым деп болма қапа, деп айтып кешірімін сұрағаның. Оқу менен жазуды білмесе де, жамбыл ғой жақып кеткен жыралауын, әлемге танылғанын ұмытпайын, әріпті танымаған ұламан егін. Қазіргі жігіттерді рушыл дейсің, бекерге желеуіз деп таптамаңыз. Айтыстан ағыз рушыл сен едің ғой, неліктен өтірікті соқтағамыз. Арғым деп шапанына жазып алып, сен едің атой салып шапқанамыз. Бүгінгі жігіттерді рушыл демей, алдымен өзіңізді ақтабаңыз. Асқанбек бөлінгенді бөрі жейді. Қашан бір ауызға тоқталамыз. Бахадыр қазақ
деген батыр еліміз, сақтаған сарқытындай сақ бабамыз. Тарыдай боп шашылған қазақтарға біз қашан бағаналы бақ боламыз. Қытайда қандастарым жылап жатса, қалайша болашаққа аттанамыз. Ақының шапанына руын жатса, бірлікті жырлап қалай мақтанамыз. Руына бөлінгенді қоясқан мен, бірлік болмай қалайша шаттанамыз. Бұтағы бөлек-бөлек болғанменен тамыры бір бәйтерек боп қаламыз. Руымызға жайынса жоқ боламыз, туымызға жиынса көп боламыз. Өтөгейін дедің бе сүт кеппеген еріңнен. Ру-руға бөлімден қазақ деген елмін мен, ру қазақтың паспорты ел ішіне ендірген. Сен мені рушыл десеңіз, Қаракерей, Қабанбай, Қанжығалы, Бөгенбай, Шақшағұлы, Жәнібек, Шапырашты, Наурызбай солардан алған елмін мен. Айналайын бауырым, жүлдер көп қоймен, жерлер көп қоймен жүрген. Руым кім деп сұраса, бадалеймін деп дегенді де көзіммен көрдім мен. Жет атаға жетпесе қыз алмаған қазақпын, кегім берсе де тендірден. Әйтпесе мына заманда ебір жағдай болып жатыр, қараңғы деп елмілдім. Руымыз бөлек болғанмен, туымыз бір қазақпыз. Үш жүзіме сендім мен, мен Әбдіжаппар емеспін, қазақтардан қыз алып қанымды бұздым деп жүрген айым. Ол баланың тілі бал екен, кішігірім қау екен. Дарханды енді түсіндік, көңілі ашық жан екен. Оның рас бойында еміс тығырған кешегі бауыржандардың ар екен. Топқа кірсе сал екен, көш бастаған нар екен. Дедің менің бойымда Шыңғыс ханнан қалған қан екен. Шыңғыс ханыңды білмеймін, ол бабамыз тау екен. Бірақ мұна інімнің әрбір айтқан сөзімді намыспенен ар екен. Шыңғыс ханды білмеймін, Дархан бауырымның бойымда тәуелсіздікті ат берген қайраттың ғана бар екен. Рас дұрыс айтасың, заман басқа, заң басқа, адам басқа, хан басқа. Табын босатып берді Нұрсұлтандай марғасқа, астананы сыйладық кір жұқпайды деп алмасқа. Құтты болсын ағайын Қасым жомарт жайғасты алтын тақ киіп жанбасқа. Қазақтың жайы не болар қазынамызды шаң басса, ханнан қайыр кетеді қарашасымен жауласса. Атымайды бар байлық көп балалы ананың көзінен аққан қанжасқа. Мен қазақ деген батыр ел дүниенің жарымын жаулап ап едім әу баста. Осы қалған жерімді бүгін қан жасау керек қой, ертең жоғалтып алмасқа. Орыс пен доспын дегенмен кедендік одақ дегенді кеңесті еске салмас па? Бірігу керек біздерге, 4 миллион қазақты қырған жар астында жау жатса. Қытаймен доспын дегенмен не көрсетпей жатыр не борлық 3 миллион қандасқа. Абайла қазақ баласы, айдахармен дос болсаң жеріңді жұташ қалмас па? Аюменен дос болсаң жеп қояды қарлашса. Ол атқа мінсем жау құрдым, аттан түссем ән қылдым. Жамбыл жәкет, біз бір шетінде келеміз, Жамбылдан қалған таңдылдың. Жамбыл бабамай кешегі, домбыраңды қолға алсаң қырғыздарды аң қылдың. Аспан астын шаң қылдың, кремелді таң қылдың. Сталинді Сталиннің кабинетінде намазыңды оқып болғасын, құманыңды да қалдырдың. Жазуы шығар тағдырдың,
тоғыз айда адамнан бір туылған бабам ай 90 жаста заманнан қайта туып жаңғырдың жазуы шығар тағдырдың екінші дүниежүзілік соғысқа да алдырдың арасында жырладың оқтан жауған жаңбырдың қайранда менің қайранда менің бабам ай сен қазағымды ән қылдың солдаттарға рух беріп солдаттарға рух беріп өлеміңді тау қылдың ағай менің ойымша ағайын қаптап келген фашисті мұл сталиннің мылтығы емес домбырасы жеңген жамбылдың ай ол қуанып отсам ағайын тараздан інім табылып қонағыңа қағылып танытпасаңшы тағылып жарқырай ма деп отсам маңдайым күнге шағылып абсент би кешегі алтыннан тұмар тағынып қосылмай жатып қатарға қос өкпен қапты қабынып мына сенің жасыңда рысқұлбеков қайраттар қазақ үшін қамығып тәуелсіздіктің жолында көк қошқардай кетіпті құрбандыққа шалынып ал сен жүрсің ауылда ертең көкжал болам деп қойдың терісін жамылып мына сенің жасыңда бауыржандай атаңды жеңе алмаған деседі бүкіл фашист жабылып ал сен болсаң отырсың қасымызда сабылып жаңалық күтіп отқанда жаңағырыңнан табылып жеңдіріп алыпсың жеңісті күнді сағынып айналайын бауырым қай биікке шықпақсың қай биікке шықпақсың ағаларыңмен жауығып атың дархан болған мен кетіпсің ғой тарылып ай ағамның қызық екен жәйі көрген біз тараз құдайға шүкір қонақ жаймыз таусылмас етіменен шәйі берген өйткені төле бидің ұрпағымыз таяқ ұстап келгенге тайын берген момыштың ұлы туған батыр еліміз дұшпанға өзінің са зайын берген шерханды да тудырған текті жұртпыз үйсіздің үйін берген жайын берген атымтай жомарт еліміз дәл осындай көрмеген тағымдары тайы беріден қысқасы байтасовтың жерлесіміз дұшпанға да құшағын жайып өлген қалмаңдар шабам деген құнанды іркіп қытайда рас қандастар қиналып жүр жар соққан сормаңдайды мұңалдыртып құдайым деген жанды ұрып соғып қытайың азғындап тұр құран жырдып қандасты ата жұртқа қайтарайық құт қонған топыраққа құбалдырдым жаулаған жарты әлемді сақ пен құнның ұрпағы емес пе едік мыңнан бір дүп қытайдан қорқатындай не көрінді құм болсам жолдағыны жыған жұлқып қазақтан қорқып соққан қорғаны да тарихтан тұр емес пе сыр алдырдым мың өліп мың тірілген байтақ еліміз көк туы желбіреген қуандырдым аспан асты елінен қорықпайды аспанның үстіндегі қыран бүркіт кірпіш дүние кетігіңді әкімің тура басты тетігіңді тесігін таба алмаспын жүз кесем де су кешіп тексермесем етігімді асқардай әкіміме мың рахмет көрсеткен өсуменен жетілуді бүгінгі айтысты да жасап беріп халықпен мақсат қылды бекінуді
қалайша мақтамайым ел алдында. Халық пен биліктегі көпірімді, Жамбылдың ескерткішін алып барып, орталыққа орнатқан өкілімді. Жемістің саябағын жеміс тығып, жұмыстың болып жатыр реті құнды. Тарихы 2000 жыл көне тараз, гүлденді жетістық қып жеті күнді. 18 жасар қыздай бой түзедің, тамсанып тарағандай кегілімді. Ағайым бір қошемет көрсетіп қой, құдайым бере сақты бек ұлымды. Құдайым бере сақты бек ұлымды. 2018-де келген әкім 18 қылып жатыр. 2000 ойында. Қалаңның әңге салып әр қиырын. Аспанбек деген жақсы ағам еді, айтыспен өлшенбейтін бар биігін. Сахнаға бізден бұрын домбыралып естілген елмен жұртқа әлді үнім. Мен бүгін өз ағаммен қастаспаспын. Куәгер жұртшылықпен бар дүйімім. Үйдегі үш түйірдің кенжесі едім, мен үшін аға деген нар биігім. Кеңдігін ағалардың түсінгенмін, кезінде киіп жүріп тар киімін. Байлығы таусылмайтын жерің болсын, балығы таусылмайтын көлің болсын. Ағайым осы менен қошаман болы, қонағы үзілмейтін төрің болсын. Абырой арнамысын қымбат болып, елімде азық түлік тегін болсын. Аналардың құрсағы алтын болып, әкелердің төзімі темір болсын. Жеңгелердің аяғы ауыр болып, ағалардың жолдары жеңіл болсын. Бой жеткен қыздарыңа күйеу болсын, ер жеткен ұлдарыңа келін болсын. Ұлайым қазағымда қайғы болмай, құдайым көтеріңкі көңіл берсін. Дарханның бойында яқ бұл жалғанда, нар Жамбылды ән жасындай өмір берсін. Ал сенемі жүйрік екенсің, үзілмеген қан желің. Жарығын сөндірмейінші жұлдыздан қалған сәуленің. Тар киімін бір кезде ағалардың киген деп әңгімеңді әрледің. Сен қайраттан қалған жігітсің, сондықтан да бауырым мөлдір болсын дәуренің. Үйткені сен бауырым бәйтеректен қалған талмедің, сұрайтыным құдайдан жастарына қазақтың. Кигізсе де тар киім кигізбесін, тар кебін ай. Айтайын сөздің арасын, бабаларымның мұрасын. Шалдар осылай сөйлейтін, оқытта болып дұғасын. Бұйырса қазақ баласы, дүние тұрғанша тұрасың. Сақтар ұсап кешегі, салтанатыңды құрасың. Бұл күндерде уақытша қайтесің, іште тұнасың. Сыннан да аман шығасың. Айналайын бауырым, сен де аман болғайсың. Айтсың осы қыласың. Тарлай болып кіресің, талдай болып шығасың. Ағайын сен де аман болып, жаңа патшаң құт болып, бастарыңды тек қана жақсылыққа құрасың. Ағаларың туалып, ерте мініп құласың. Аналарың қуанып, сүйіншісін сұрасың. Көргенің күнде той болып, жыласа біздің қазақта депутаттар ғана жыласын. Ай! Қандарым қазақ,
Бұрынғы дәркеніңіз бірміз бірге. Бұрынғай он ба? Бұрынғай он, жетті жұпай, жеті ғазы бар. Аспанбек Шығатаев қолай айтысты. Әкім көтермей жәрі. Бір тоғыз, қалғаны он, алпыс тоғыз жұпай алды. Бауыржан Қалиолла тоғыз көтерді, қалғаны он берді. Жақсы айтысы болды мағыналы. Алуан-алуан жүріп көп тұрып, бәрінің де жүлдеден дәмесі бар. Соның үшінде ерекше дәмелі болып көрген екі ақын. Бұл Қанат Мырзахан Жамбыл облысының азаматы Әмірхан Мартына. Сондықтан да сүйе өнер театрында қызмет істейді. Қанатпен айтысатын Шығайып Сезімхан. Бұл да сол Алатауда сүйе өнер театрының ақыны. Сізді көр бөлігін айтау жүргімен екі жүріптің өнерін тамашалаңыздар. Түгөспөйтін түріңді пайдаланып, елді екі өзің
өзіңді бір алдайсың. Құдай-ау, қал қазақ қалай тауып айтқан 30 жасты бересің, бұған қайсың? Кесенің ортайғанын білгенменен, көсенің бартайғанын біле алмайсың, ау, қалжыңына қанс екен мұның шөлі. Құрдасым, құрықтасым, жырым сені. Жақында құлағыңа ота жасап қайтқанымды мынау жұрт білуші еді. Айтпақшы айтыс сайын жүрсін ағам құлағыңнан сүйреліп жүруші еді. Сүйреп-сүйреп келген ал содан зақым сөзімнің болмаған соң шырын сөлі. Тілін емес сүйінген құлағына қашанғы сүйрелейді әнім сені. Байқаймын жараңарды жазылмапты, әйтпесе бір жүлдеге ілуші еді. Аузың менен әрекет жасамасаң, құлағың құтқармайды, бүгін сені айы. Туған жер жоқ сенен басқа. Әй, шығайын, мұңқы болып көз дарбайсың, сауды да жынды қылып лезді алдайсың. Сөйлейсің жүрсін ағам айтыс сайын, сүйретіп құлағымды қозғандай, созғандай жүрсін. Жүкеңнің көмекшісі сен емес пен осылай бәрімізден озғандайсың. Сонда да өкпелетіп бұл ағамды бізден кері жүкемді аз қолдайсың. Жүкемнің бір айқайын естімесең, жұмсаған жеріне де тез бармайсың. Құлағы жоқ бала деп ұрыспаса, жүкемнен мақтау естіп мәз болмайсың. Ерманып құлағыңнан сүйрейді деп қанатқа қайметіңмен сөз арнайсың. Әй, ал сенің сүйрейтінде құлағың жоқ, құйрығыңнан теппесе қозғалмайсың. Шайырлар салмақ өлшіп шарпыспаған. Бұл өнер жас салмаққа қарамайды, өмірде мен досындай салып ұстанамын. Айтысып 15 жаса тәтіңізбен Сүйінбай рахат тапқан жан құшпаған. Жамбылдан 20 жас кіші болды қарсыласты Шашубай Әртіс бабам. Досмаған беттей 30 жас кіші ақынмен шарпысса да Жәкеңнен дан құшпаған. Жастарменен айтыссам не болыпты, үлгі алдым жабайыптай қар тұстадан. Мына менің күйімді кешкен екен, жүзге кеп құрдастаппай байқұс бабам. Әй, амалсыз кішілермен айтыспаса, өзінен үлкендермен айтыспаған. Әй, жастардың айтысына барам қалмай, одан зиян келеді саған қандай. Балдарға жол көрсету үшін бардым, сен құсап үлкенмін деп көп арланбай. Әйтпесе ол айтыста қай жүлде бар, боп кеткен ештеңем жоқ солардан бай. Біз барып Сүйінбайдай сүйемесек, жамбылшыға қояды олардан қай. Ал сен жастар айтысын менсінбейсің, айтыстың арыстаны боп алғандай. Миллион теңге тікпесе қатыспайсың, құтты бір өзің соны жең алғандай. Үлкендермен шықсам шығам деп осы айтыста, болып едім
оранғандай. Ақыр тапқан жылым өзің бопсың, асқан орлық болады оданғандай. Шұғайыптың деңгейін білеміз ғой, оқуды әліппемен тоғарғандай. Мақтылармен шығамын деген арман, сені көріп бір жола жоғалғандай. Әй, өзің менен айтысып боп отырмын, оқушылар айтысына оралғандай. Деп күліп тұрма, өзіне сөз келерін біліп тұрма. Туылғалы ай бастап көрмеп пенің, сенде де сақал жоғын ұмыттың ба? Сенің төне жолымды мен айтайын, ендіше құлағымды түріп тыңда. Жастардың айтысында жүрей болып, басында ұқсап едің білік тұлға. Сарапшы болдың сосын бір-екі рет, жастарға ақыл айтуға құнықтың ба? Алдында Алматыда айтыс өтті, арқау болып Сүйінбайдай ұлық тұлға. Жүргізуші сен болдың сол айтыста, қызығып қолға берген 40,000. Ал бүгін Сүйінбайдың шәкіртінің айтысына қатысушы болып кіріктің ба? Бара-бара төмендеп келе жатсын, тағы да бір бәлені былықтырма. Әй, келер жылы кенеңге айтыс өтсе, майысы шай құюға шығып тұрма. Қазақтың қажетіне жарап жүрмін, шай құят деп біздерді кеміттегін. Ішім күйсе дұржала айналайын, ішіп алған адамдай желікпегін. Келес ап 40,000 деп қырыласын, неміне өз қалтаңнан беріп бедін. Мұна менің әйелім секілденіп, тапқан табыстарымды зеріттедің. Қарапшы боп жүргізсем айтыстарды, ерманыптай ағаға елік дедім. Жүкөңнің істегенін істеп жүрмін, жүкөңнің шай құйғанын көріп бедің айы. Ол шындықпен айқас керек тартысқа да, ал енді мені тыңда қайқы шығара. Өзіңді Жамбылменен салыстырдың, еңбегің сіңбей жатып айтысқа да. Өзінен кішілермен айтысқан деп өтірік деректерді айқыштама. 20 жас үлкен Жеңбетпет Құлманбетті Жамбыл жас қалғамаған қайтыста да. Менің күйімді кешті деп байқұс бабам, бауырым сенің тілің жоқ қайшыстара. Қазақтың бай тұлғасын Жамбыл деген байқұс деп айта көрме, байқұс бала айы. Оу, қанат жанарзан сөйлеп, сенден не көп? Елдеген күтпейді ма елден көмек? Одан да елдің жайын баяндайық, нұрағам Тоқаевқа төр берген ет. Елбасы орнынан бастартқанда көз жаспен пайда болды көлдерген ет. Парламентте жылады біраз адам, парлатып көздің жасын шермен деп оп. Ей, солар шылыменен жылады деп, қарапайым қадың ел сенгенде жоқ. Себебі әлгі әртіс депутаттар образға енді ғой елден дерек. Жыласа бұдан бұрын қайда қалды, ел үшін егілгенін көргенде жоқ. Біреуі де көз жасын көрсетпеді, сатылмақшы болғанда жерлергенеп. Көңіл айтып көңілі босамады, өртеніп бес сәбиім өлген деген. Көңіл айтып орнына керісінше өздері кінәлі деп керден деп ет. Біреуі де төбесін көрсетпеді, газ жарылғанда таразда елден кенет. Ұшақтан мерт болғанда 13 адам қайғына ортақтасып келген де жоқ. Міне солар
ұятмай кеше ғана сығымдап екі көзін еріп еңдеп еді. Негізі парламентке қазақ үшін қайғырған Шерхан дайын шерлер керек. Елбасы үшін өтірік еңіремей, елімде шыншылайтын ерлер керек айын. Болмайды ақиқаттан қашып кеткен, қазағым неге сонша жасып кеткен? Парламентті жемқорлар жайлап алса, спортымды өзгұттар басып кеткен. Жақында Кениядан негр қыздар әкеліп миллиондар шашып төккен. Жүгіріп алтын медал әперетті чендлер негрлерге қашық неткен. Жүйрік қыздар ауылда жүрмес пе жасынан бұзау қуып машық деткен. Оңтүстік ыстығына қап-қара боп келбетін егірден де азып кеткен. Шетелден спортшы әкеп нағылады әкелетін дүние көп тасып кеткен. Онсыз да қанша байлық Швейцарияға ұрыларымен ілесіп асып кеткен. Шетелден желаяқтар да келгенше алаяқтар да келдін қашып кеткен айын. Бабасы жау, бабасының қуы жүр, баласы дау. Өткенде сен айтыста деп жырладың елбасы менің туған нағашым ау. Мырзахметов әкім мен фамилиямыз ұқсас деп туыс қылып аласың ау. Әкім ятқа тіктіріп чапаныңды емденіп еңіңа жабасың ау. Бірін аға, біреуін аға шығып, әйтеу бір туыс бола қаласың ау. Үй жайым Алматыда болған менен мұнда келсең өзгеріп саласың ау. Тараздың менен басқа ұлы көп деп, Тараздан менен басқа түгім жоқ деп, шапқанда да шаңдатып шабасың ау. Бұл жақтан сендей пысып көрмеп едім, ешкімге ұқсамайтын дарасың ау. Таразда туған менен айналайын, осы сен Ташкент көрген баласың ау айын. Жазып таныққан ел кесімін, Жүсіпбекте
Ташкентте тілші болып тудырған туындының көлгөсірін. Ташкен көрген пысық па, бұның бәрі сөзімнің түсіндірші жөн жосығын. Олай болса жаңағы Ташкен көрген жандардың жалғасымын мен дөсігін. Ташкен түгіл Кремльді мойындатқан Жамбылдың мұндасымын, шерлесімін. Әй, Ташкен көру түгілі отан қорғап, Мәскеу көрген Баукеңнің жерлесімін. Әй, шуай, айтпақ болып байламдағы жылау депутат деп сайрап жатыр. Ендіше мәселені менде айтайын, шындықты айтар сәтте байланба тіл. Біздің ел соңғы кезде ұлттық код пен рухани жаңғыруды ойлап жатыр. Ұлттық кодта кіреді деп ұлттық ойын көп басшылар сол ойлап қайғап жатыр. Жасырынбақ ойнаған жас баладай шеделде ел тонаған байлар жатыр. Ұшты-ұшты дегендей азық-түлік бағасы биіктерге бойлап жатыр. Бәрімен теңгелуді қатырғасын жемқорлық желімізді жайлап жатыр. Асықтарын еріп алшысынан тендірден оза шауып бәйгеп жатыр. Көз жұмбақ ойнағасын көкелерім қараусыз талай ауыл аймақ жатыр. Мен осындай теңгеліп көк бартаққан көп басшыға қанымыз қайнап жатыр. Әй, тұптура ұлттық ойын ойнағандай ұлттың болашағымен ойнап жатыр. Бұраңдайды, уақыт бір орында тұра алмайды. Мұрағам өз еркімен тақтан кетті, қазақтан басқа істейді кім ондайды. Қасым Жомарт Тоқаев келді орнына, бұйырса ел өмірін шынарнайды. Астананы өзгертті Нұрсұлтан деп, депутаттар қол соғып ұран жайды. Айтыстың президенті Жүрсін ағам тұлғасы елбасыдан бір алмайды. Сізді кетем демеңіз отставкаға, оныңды ешбір ақын құп алмайды. Шығайыптай пысықтар сіз кетсеңіз, орныңа жайғасуды пландайды. Кеткенше әмірімді екетпейді, кеткесін қадірімді біле алмайды. Тоқайын елбасыға сый жасайды, әйбірақ түсінбейді, бұлондайды. Атыңызға бір қала бермек түгіл, газетке бір мақала шығармайды. Әй, сіз мұраған жомартты қыла алған мен, мұнау Қасым жомартты қыла алмайды. Оу, бұл қанаттыр кездері елеместе, қармақтырдың күш салып келуін үшке. Мені сарам ал өзін жомарт қылды, жөніске көшкендігін жөнеместе. Бұл қабаттың ниетін байқап қойдық, бауырым ескегінде бөлі кеспе. Жүкім орны қызығар орын емес, мені жуан шығатын бел емес пе? Себебі Жүрсін ағам төлінер деп, төрелермен шыққансан төбелеске. Көмірде қара шашын әппақ қылып, біздер үшін уайым жедемес пе? Ортамызға от салма, айналайын, сені жұмыс қалдырған мен емес пе? Айтпақшы Жүрсін ағам, айтыс үшін шайтанмен тіл табыстым деді емес пе? Адамдар ортасына от сап жүрген, жүгін айтқан сол жайдан сен емес пе? О, қанатжан, таяғыма тоймадың ба? Алысып азуыммен ойнадың ба? Түк көрмеген бала деп кемсітесің бүгінгі Тараздағы той дауылда. Түк көрмеді дейтіндей сен не көрдің, ойыңның астарына бойладың ба? Бірден айтсам әкімге айдап салып, мұндай жаман қылықты жоймадың ба? Әйдеуір сериалды сойушы едің, ондай қылықтарыңды қоймадың ба? Бауырым киноларды көп көрді деп, өмірде көп көрдім деп, ойладың ба? О, жырлаған!
жеке жүріп, айтайын жәкем жайлы жете біліп. Москваға өкпе жоқ қарт Жамбылды әлбилеп, аялапты бөбе қылып. Кремльде көзіне медал тағып, қарабасын қадірлеп етеді ұлық. Сонда жәкем домбырасын қолын алып, жырдан шашып шашыпты отырылып. Бірінші Сталинді жырға қосты, жайлы сөзбен ұсынып жекежілік. Енді кезе келгенде Калининге, аты жөні болады төтен ұмыт. Ана теке сақалдың аты кім деп сұндық сұрақ қойыпты өте қызық. Медал тағып қадірлеп, отстадағы мысқылдың айзасына кетеділіп. Жыршы қазақ біздердің мақтаған деп бейшеролар қылған ау бекеріміз. Жалғанда жалғыз Жамбыл атан шығар Кремльдің төріне көтерілім. Бүкіл кеңес жүргенді көке қылып, бірақ сөзбен жіберген теке қылып ай. О, көгерген көк шалғындай жаңбырменен, батаңменен, батаңменен бағымды жандыр дерем. Ақында да жәкемді есін алмай, ақындардың бойына қан жүрмеген. Сол жәкем қалып менің шынатым деп, үнілгенше қазаққа қан қыл деген. Бес уақыт намазын тастамады, тайталасы өтсе де тағдыр менен. Соғыста рух беріп, сарбаздарға үніңдерін от қылып жауыр деген. Қалың қазы шығарып, төбесіне тірісінде таққанын деп қамдым беген. Бірақ бұл күн біреулер аға сартып, жаланы жауын жатыр жан білмеген. Компартияны көбірек мақтаған деп, соқпақты салыстырды даңғыл менен. Өлген адам тіріліп, жауап бермес болса да, қандай мақты жанын деген. Онсыз да тірісінде көп айтысты, енді өлген айтпайым, жанғыл менен ай. О, таразым қанды құрған күл қаласын, ақындардың қосасын жылда басын. Қазағым дүниеде не көрмеді, қазағым бұл өмірде не көрмеді, дүние бір орында тұрмағасын. Жоңғарлармен қырылды қанша ғасыр, елімнің қорғаймын деп бұл даласын. Қоқаңдаған Қоқанды қырып салдың, бойында намысқаны тулағасын. Ұлы Отан соғысында немістерге аттан деп аттанып ет күллі алашым. Жамбыл жыры соғыста рух беріп, халқымның азайтқан ет мұңдаласын. Ағайын ал ендеше қошаман бол, ақындар азаттық деп туғадасын. Аналардан төгіліп көздің жасы сәбидің түн ұйқысын ұрламасын. Соғысты жырлап кеткен нар Жамбылдың ұрпақтары соғысты жырламасын ай. Ниеті бір түрліген шұғы екенің. Өз досыңды шайтанға теңеп тұрсаң, ендіше мен қарқымды үдетемін. Шайтанды тек есектер көруші еді, ал оны қалай көрді бұл өкерім. Мұсылман мұсылманның айнасы деп айтқаным пайғамбардың жыр етемін. Саған қарап танимын мен өзімді, содан білдім айнаның шын екенін. Маған қарап танисың сен өзіңді, өзіңе келер сөздің біл өтемін. Саған қарап көремін жақсы адамды, білдім содан белгілі содан жақсы ұл екенін. Маған қарап шайтанды көріп тұрсаң, бауырым оған несін тілетемін. Әй, ағайын ішін сезіп отқан шығар, бұл жерде нағыз шайтан кім екенін. Айналайын сұрапылым, тоқтайтын түрі емес қой мына түрім. Жамбылды жырла десе тоқтамастан, түрің бар таңды таңға ұратығын. Сен құсап сөзді емес істайдайын, назарды маған қарай бұрағырым. Көк базарға барсаңыз бұрын алдан,
жабайыптың мүсіні шығатығын. Көк базардың базары тарқағанда, Құдайым берсе демек бір ақырын. Ескірген ескерткішті жаңартыпты, Мырза Ахметов Асқардай дүр әкімін. Акиматтың алдына қойдырыпты, Жамбылдай қазағымның ұлы ақынын. Халық менің шынатым деп шырлаған, Жамбылдың ел біледі шынатығын. Акиматтың алдында ақын тұрса, астарында зорман бар оғатығын. Әй, осыдан ақ көрдік қой ақындардың, әкімдердің алдында тұратынын. Айтайын естімедім депутат қара құсыма қасқадан. Қартайған ата анада кедергі деп балаға осылайша депутат әңгімесін бастаған. Балаңнан бөлек шығатын қартайғанда тұратын кооператив ашыпты ашайын деп айтыпты мәссаған. Қандай сұмдық солда бұл, қарттар үйі ғой олда бұл, қарттар үйі ғой олда бір, жетесіз ұл қариясын жетімсіретіп тастаған. Анасы безіп баладан, баласы безіп анадан, таспауыр әлі тас жүрек айналып жатыр қасқадан. Ол ұзыңнан шашардай, қарттар үйін аңсардай, депутат қаным өзіңе ұнайма сондай бас қоғам. Өтсе де қилы кезеңнен біздің қазақ ежелден әке шешесін жылатып қарттар үйін ашпаған. Үлкенді сыйлау сүннет деп, үлкенді сыйлау сүннет деп, перзенттік борыш міндет деп, қазына деп құрмет деп қариядан қашпаған. Қазақтың жолға қойылып, қарттар үйі жойылып, қара құсыма қарағым аяқсыз қалсын бастама. Айналайын ағайын, қартайғанда бағатын, алақанға салатын, ақ батаңды алатын, кем көрмейтін патшадан ұл қызың болсын жақсы адам. Шөберелерің шұбырып, қасында боп жас балам, басында боп баспадан қысылмаңдар ақшадан. Айналайын ағайын, шаттыққа толып маңайын, әй қарттар үйіне бармасаң, қарақсу адам басқадан. Құшымы жүзіп қойығы бәрінгі. Сәйсіз жүріп. Құлайып. Құлайып сезім қан, Алматтан кеп тұрған ақымын өнерін ақ. Қандар баға өріндер 10, 1, 9. Жанарға бәшімден 9 қойды, қалғандарың бәрі 10 қойды, 69 ұпай. Қанат Мырзахан, Тарас. Құрындай 10, 70 қойын. Құрын ба, қазір енді ортаға. Шығып екі Нұрлыбек айтысады. Біреуі Шымкенттен келіп тұрған Нұрлыбек Мейірман. Нұрлыбек Мейірман Шымбала. Қайда? Екіншісі Нұрлыбек Құрманов Жамбыл облысының ақыны. Атамның желкесіндей
Жеті судың жерінде кең жайлауы, жайылған жасыл қышын көрпесіндей. Қасиетті өлкеде тұрғаннан соң, қалай шашақпай қала мен көсілмей. Армысыздар қолдаушы қалқым менің, қосының ерте туған дөртесіндей. Әгигәгім, әгигәгім ай. Түресі түрде тұрып малдас құрған, екі ауыз сөзбен шешкен даудас қынған. Сыпатайы ел билеп ақылыммен, жау бетінде жарқылдап жаубаш тұрған. Байсақ пен шоқайлары датқа танып, барғын шатты бармақпен заңдастырған. Жамбылым жырдың кені алкенені, халықтың қазынасына ән қостырған. Қарақан көзге атып құралайды, айшасы ақылыңнан алжастырған. Армысыздар Тараздың текті жұрты, ситартайын баспенен жамбашырдан. Сондықтан жаратқанға шүкір деймін, сіздердей текті жұртпен қандас қылған. Қасыма Нұрлыбектей ағам келді, ұл өнерде інісін жолдас қылған. Оңтүстіктің жүлделі жүйрігісің, қызыл тілін айтыста алмас қылған. Мәделі майлы қожа ізін бассаң, Жамбылдың жолын бізді жалғастырған. Әгигәгім, әгигәгім ай. Ақынның алар орны төре тұғын, сол төрге шығып отыр өрге құлым. Ағайын қос Нұрлыбек шықты алдыңа, қамшыдай қар өлеңді өре тұғын. Бір Нұрлыбек Тараздың тарлан болса, өздерің үміт артып сене тұғын. Ал екінші Нұрлыбек қасымды отыр, туыстап Түркістаннан келе тұғын. Атымызбен бірдей ғой мақамымыз, ойымыз ойымызда теңе тұғын. Қазы түгіл қалықта біліп отыр, бір Нұрлыбек айтыста жеңетінін. Тараздықтар байқап тұр Нұрлыбектің, Таразыдан басымдау келетінін. Әгигәгім, әгигәгім. Ойласам зиятты ғой, ақылынан адасып мияқты ғой. Таразы да Тараздың басын айтып жарықтық, өз үйінде қуатты ғой. Шыға салып қонағын жеңем дейді Нұрлыбек, бұның сенің ұятты ғой. Мынау ел құрметтейді деп отырмын, бұл елде талай тұлға сиятты ғой. Майлы қожа ақынды пірімдеген, Жамбылда топтан озған тұяқты ғой. Есіміміз бірдей боп тұрғанменен, фамилиям сенің бірі шуақты ғой. Мынандай пейілі мен мына бала, байқаймын өзін өзі құлатты ғой. Мейірманның мерейі үстем болып, құрманып құрғалатын сияқты ғой. Әгігі, батырлары түспейдің жүген даттан, ақындары жырыммен жібек жаққан. Ұлдары тауда жүріп күрем баққан, қыздары бауда жүріп кілем қаққан. Құрсағына құт қонған қарт таразым, туылған кілем беймен кілет таққан. Әр жылдың көктемінде айтыс жасап, жақсыға бар жетеді бұл ел жақтан. Қойнауынан қазына күреп жатқан, жайлауынан төрт түлік түлеп жатқан. Алғашқы қанды құрған бұл өлкенің, атағы Алталашқа білем мақтан. Ол арнадан айнымай бабам салған, бір алладан тыныштық тілеп жатқан. Ассалаумағалейкум Тараз жұрты, аман сау төрт көздері түгел жатқан. Алатауға арқасын сүйеп қойып, Қаратауға табанын тілеп жатқан. Дамигар
бар бұл елімде, Жамбылдың атын берген бұл өмірге. Негізі тараз жұрты біледі ғой, той жасау керектігін міне кімге. Жамбылды аңыз қылып айтады жұр, Атырау Алтай арқасы елінде. Бір емес қос ғасырдың көзін көрген Жамбылдай тұлғалар аз бұл өмірде. Отбасы мен отанға қызмет қып, жырыммен жеткіздердің тілегінде. Ленинградты өрендім деген жыры майдангердің қайраған жігерінде. Қос баласы соғыста шейін болған, баласын қияр дейсің кім өлімге. Қалышынан қан тамған заманда да асылдығын сақтаған сүйегінде. Сталинге жатқанда жұрт табынып, Жамбыл намаз оқыған Кремльде. Жүрегі бір алла деп соққандықтан, жұртының мәңгі қалды жүрегінде. Әлі бісмілла, бір сойқанды бастап көрем, айтыс тартыс екенін растап берем. Өткенде Мұқағалиға кеш бердіңдер, қазағы қар өлеңге бас боп кеген. Сол тойға қосып футбол өткіздіңдер, әуре боп әжептеуір расходпенен. Аймақтық ақындардың басын қосты Ахметжан Чаташев WhatsApp-пенен. Таразда қос команды қосылды ғой, Есет Досал екеуін бастап келген. Қақпада тұрды Ербол қан батырып, доп деп доп деп дедің барлығы допсап келген. Шойнамдан ортасында есеп жүрді, тағасы шапқан аттай тастап пенен. Басқа-басқа ақ көңіл сол ағамды қорғаушы қалдыңдар не мақсат пенен. Шабушы болды әлі бет мұсайып, қолы сынып аяғы ақсап келген. Серейіп ортасында сенде жүрдің, форманды киіп алып шапшап келген. Шіләңгідей жаттың ғой шұбатылып, дауысқа жүгірем деп шапшап келген. Қай өмірде өтсе де осы жарыс, әйтеуір қайтпадыңдар жақсат пенен. Болашағы бұл ұңғыр команданды, толтырсаң ақсақ пенен, тоқсақ пенен. Бұл ғасырда чемпион болмайсыңдар, Нұрлыбек дәл мынандай састап пенен. Аттасын келген кезде аламанда, жанымды жаман айтып шараларма. Айтысқа келген кезде футболды айтып, күлкі болып қаларсың балаларға. Марафаттау кезінде Шымкент тұрды, ең соңынан бірінші санағанда. Ұтылып қалсаң, жеңіліп қалсаңдар да ұқсайсыңдар, қара жердің жыртығын жамағанда. Қақпақтай жауырыны бар қақпадағы, тіл тегізбе Ерболдай қаранарға. Екі адамды жетерет жаралауға, Есеттің екі аяғы жарағанда. Ақсап тоқсап жатсақ та орын алдық, шырайлы Шымкентке қарағанда. Қайсар ғой қақ етпейтін біздің тарас, қасқырдай қарамайтын қанағанға. Футболда арам тер боп сенде жүрдің, бетіңе визит тойды жалағанда. Футболдан жеңілгенің аз болғандай, тілден бүгін сүрінсең шара бар ма? Әгігадың. Әкімі ақын сыйлар ел емес пе? Елдің атын шығаратын ер емес пе? Мынау халық құрметтесе деп жатырсың, ол сөзіңді ініңіз елемес пе? Сені де бөле жармай қолдай делім, қонақ сыйлау бабаның жол емес пе? Еттестірген екі ауыз сөзіміз бар, сондықтан дәрежеміз тең емес пе?
қос ақынын қолдайтын бүгін қалық сал серісі менімен сен емес пе? Таяқ ұстап келгенге тай мінгізген пейілі таразымның кең емес пе? Түп тамырын өнердің қазары болсаң түседі Жамбыл менен кенен еске. Шәмшіге дүнген қыз деп ән салдырған әдемі ән мен жырдың кен емес пе? Жүрсін ағам мың жылдық құда болған көне тараз шығатын төр емес пе? Қадырын бір-бірінің біле тұғын қарақаннан тап кеткен жер емес пе? Әгигарым, әгигарым. Қалық сыйлап жүргенде нарақының данадан бірі шықты дарақының. Сол Шымкенттен ағайын досай деген ғалым шықты тауысқан бар ақылын. Сүйімбай мен Жамбылды қатар сынап түсірмекші болыпты баба құнын. Олар тек жершілдікті жырлаған деп ғалымға сай сөзі жоқ алатұғын. Және де ол ісіне мәз болып жүр жаңалықтың тапқандай жаңа түрін. Шымкентімен мақтанғыш нұрлы бегім осы жайға тоқталшы сәл ақырын. Ағаңа қой деуге де жарамапсың әшейінде сөйлегіш аратырым. Бұл күнде мегаполис болсаңдар да тұлға жоқ па іретін табатұғын. Миллионнан бір адам шықпады ма бір ғалымның аузын жабатұғын. Әгигарым, әгигарым. Санаңды кетті неге араңда ғой, жаңылам десе пенде табанда ғой. Жарыстың жеңімпазы біз емес пе? Қуанған сәтім әлі санамда ғой. Ақындар арасында чемпион біз, көрсеткен кезден бастап алаңда ғой. Ол рас Ербол ағам қаранарым, мәселе тез алынған қамалда ғой. Есеттің екі аяғы жарамаса ағамды көрермен ғып қарауға ғой. Теңіз деген терменен жетпейді ме, итті айтып алдырма арамға ғой. Терлемеген өздерің не болдыңдар, бекарыс ағамызда қабарда ғой. Төрт ойында бір кубок ала алмасаң, әлсіздік өздерімнің арамда ғой. Тоқетері тындеді әңгіменің, саған мысал қазіргі қоғамда ғой. Мына сенің командаң жарамайды, мәселе бар салада маманда ғой. Сағынтайып басқарған командадай, отставкаға кететін команда ғой. Әгіне құндайды білер дейсің қайдан балдар, жеңілісте бармағы шайналғандар. Ала топты қоятыр айналайын қоғамдағы мына бір жайлардан бар. Ефир жайлы айтайын екі ауыз сөз, мұғыма құлақ тұрсын ойланғандар. Телеарнаның ішінде бұл күндері адамның кейпіндегі айуандар бар. Жиырбат жезөкші мен көгілдірді көк жәшіктен сайратып қойғандар бар. Қыстекені тұлға деп санап жатыр, ләйла беріп тұнығы лайланғандар. Баянсыз махаббатқа ұрынуда баянның бағытына байланғандар. Арияттың пердесін сырып қойған содан соң байзағыба айжандар бар. Ашаматай ашқалы қалаулыңды қор боп жүр қайран қыздар қайран балдар. Ұрпақты аластырып кетіп жатыр өздері тура жолдан тайған жандар. Осыны түбірімен құртса екен кешегі үкіметке сайланғандар. Өзімізді өзіміз түзетпесек енді қайтып келмейді пайғамбарлар. Бір Алланың құлы емес күйдірді ғой атағының құлына айналғандар. Әмина. Жыларыңды білмейсің күліп жатып,
шұбарыңды білмейсің тұрып жатып. Нұрлыбек бір әңгіме айтып кеттің, досайдың қос құлағын шыңылдатып. Ол рас, бізден сондай ғалым шықты, қатысы болмаса да ғылым қатып. Сүйінбай Жаңбылым ба жала жапты, соңында жұрты барын біліп жатып. Атағы үшін жүр өртіп жүргендер ғой, қайтесің оған сөзді шығындатып. Нұрлыбек, мен айтайын сен тыңдағын, кешірші кетсе егер тілім батып. Сендерден де бір сұлу шыққан жоқ па, әлеуметтік желіні шуылдатып. Жалағаш денесі мен жат әлемге шырынды шығардым ғой шығындатып. Қазақтың сәукелесін қорлағаны құйқамды жіберді ғой шымырлатып. Қалғанды аяқ асты қылғанда ұлттың арын, шырағым істемедің шырынғатып. Айша бибі анамыз өскен жерде, тексізді қойғаның не шымындатып. Дос болсаң дос ай демес айтпаймысың, шырын жайлы шындықты шырылдатып. Көршіңнің айранында не шаруаң бар, қазандағы қаймағың ірім жатып. Әбігі! Ерек боп тұр, асқарлап ала топпен едеп кеп тұр. Ақындарды таратып не қыласың, бас білмей отырсың ғой дедектеп тұр. Қоғамды жырлайтығын ақындар ғой, бұл балам сол жағынан серек боп тұр. Футболдың құрамасын таратқан үшін, бұл сөзім бір шындыққа себеп боп тұр. Миллиардтаған қаржыны соған құяр, бұл жағы бізге бүгін дерек боп тұр. Ала топтан біздің ел көрінбейді, топ қуалап жүргенмен дедектеп бір. Сол қаржы бөлінсегер ұстаздарға, бауырым қалмайды ма көмек боп бір. Көп балалы аналар үйлі болып, көшасын төкпеседі шелектеп құр. Күнәсіз періштелер өлмеседі, біздегі қателік қой демек көп бол. Сондықтан да Нұреке ойлансаңшы, ақпарт еліме айтпас бұрын дерек төткір. Ойнайтын адам емес біздің елге, ойлайтын азаматтар керек боп тұр. Әгігәрдім, әгігәрдім, тарихтан қалдырғасын бабаң ақыл, атадан алып өссін балаң ақыл. Кешегі домалақтай анамыздан тумақпет жарықшақтай ғаламатыл. Адалдық пен символы махаббаттың киелі Айша бибі анада тұр. Осылардың атына кір келтірген шырындайтып жармастың жағамақыр. Ол рас, шырындардан шырын кетіп, болмай тұр бойларында санал ақыл. Қыздарды қырық үйден тыю деген даналық игерілмей барады ақыр. Тәлімді әлеуметтік желек артып, жұмыс басты әке мен ана жатыр. Таңғада ақыл айтқан домалақ пен қара шаштың жолдары сара жатыр. Солардан үлгі алмаған арулардың жүрегінде жазылмас шара жатыр. Тектілі әй емес халық менің шынатым бас оқып, жанарының шырақтай жанды нұры. Ленинградты көренім деп мақтанған ұрпақтар ұмытпайды мәмұлда туылған қазақ үйде. Жарты әлемге естілді Жамбыл үні, жарты әлемге таралған сол дауыстың жаңғырып. Жарты әлемге таралған сол дауыстың қайталанып тұр бүгін жаңғырығы. Әгігәгім, әгігәгім, жүрекпен сөйлемесе ұтымды кім? Ақындар сол болады күпірлеген. Кешегі асыра сілтеу заманында қазақтың қазағын қашырмады құтымды кім? Гало чекен далаңды таңға бояп, алаштың аспанында тұтылды күн.
Қазаққа ұлтшылсың деп айып тағып, Колвиннің құрығынан құтылды кім? Қолыңнан келгенінше қонайып та, Барғазақтың көтерді бүтін жүгін. Одан кейін 30 жыл нұраған мен, Моржаңнан түзіп шықты түтін бүгін. Кемеңгерің еркімен кеткенден соң, Артынан іздемейік бүкілменін. Ал ендігі егемен елмен жердің, Жомарт ағам сақтасын бүтіндігін. Бақталас бұл сақтағы тақталаспай, Бірлігін сақтайықшы бітімдінің. Е Алла елдің ішін тыныш қыл деп, Берейік садақамен бітір бүгін. Қаймағы бұзылмаған қайран елім, Ешқашан жоғалмасын шүкірлігін. Әгігәгім, әгігәгім, Түрік елінің көзін көрді, көп түрік ер түрікке ерлікпен төзім берді. Облыс орталық боп нұрлы бегім, кеңейтіп жатырсыңдар өзіргенді. Облыс орталығын құтты болсын, көненің көзін таптың өзің енді. Ежелгі екі дүние есігі деп, егемен елдігіңді сезін енді. Құдайға жаққан құлға бақтар иді, ескінің ескерейік сөзін енді. Пайғамбар заманымен тұс келеді, түпкілікті таратсақ шежіреңді. Әміршінің қаласы болғаннан соң, әлемге танылатын кезін келді. Әгігәгім, әгігәгім. Түркістанда тарихи тағдырым бар, Таразымда қазақи мәңгіғым бар. Екі елді егіз қылған елім айлап, Қаратаудан қап кеткен зарлымым бар. Екі егіз емін еркін жырладым қой, Құлақтың тұрышын бір қандырымдар. Қаратаудың бауырында көз ашқасын, Барыстай кеп бейінге қарғыдыңдар. Қайтып қазақ ел болам деп жүргенде, Жәнібек керей құрған қандығым бар. Сарым айдай сақтаған дәстүрімді, Бұлжымас бабам салған даңғылым бар. Көкпарымды танытты бәр әлемге, Ауыздық пен алысқан алғырылдар. Көп бозгілімде боздатқан талайларды, Сенде туған талуған балғынылдар. Нар жаңғылға жатырсың айтыс беріп, Жаңғырғасын осылай жаңғырындар. Қысқасы мен сіздермен мақтанамын, Нұрсұлтан қатсақтаған сандығым бар. Азаттығым дегенде Алматым бар, Қазақтығым дегенде Жамбылым бар. Таңғыл жолын Құдай қосқан көршім ғой Жамбыл менің. Шырын жайлы шындықты айтып жатса, ұлттың арын қорған ғой бар білгенім. Наршағын туған жерде Наршайымға көңілімді түсірді салбыр сәлбір менің. Әйтпесе мен сол баяғы бала соғын, әулиеата деп атайды Жамбыл жерін. Қарахан дәуірінде осы жерде өсірген исламдай дәлдің егін. Кет тұрмас әулиені кім білмейді, тарихи тұлғасы ғой таулыр егін. Айша бибі анамның кесенесін әлім сақтан білесің әрбірлерін. Қасында бабашыдай анам жатыр, ажыр арасын ажыранбай мәңгіргенін. Таразын тарихымды табысуға уақытым жетпейді сан күн менің. Осы менен ағайын аман болшы бал түгелде. Саған бөтен ойым жоқ жалпы менде. Қос Нұрлыбек алдыңда жырладым қой тамаша, сыйладым қой тарту елге. Осы менен бауырым аман болсын, Жамбылдай жайылсыншы даңқың елге. Алатауда чемпион болмасаң да, алтын домбыра алып бер алтын елге. Әгігәгім.
шапқанда келім айылап көшкеніп, жауыр болған қарауының арқасы. Шауларынан кез болмаған жасқанған, қас батырлар қарақасты жастанған. Қазақтығым Алатаудан атойылап, қазақтығым Қаратаудан басталған. Бас киімін қасиетті тарасқа, таулары тұр ұйығандай тамасқа. Жер бетінде мұндай қала бар мекен, шешіресі қанмен сіңген қанасқа. Осы менен сен де аман бол Нұрлыбек, шапалағын ел мен жұртым құрды кеп. Алтын домбыра өзіңе де бұйырсын, әріңізден болсын сізге шіркілек. Шіркен тарас ұрпақ іске егіз біз, біріккенде тасқындаған теңіз біз. Алатау мен Қаратауым секілді, түйінім қос өркешіндей егіз біз. Қақылдаған шешенсің, түйіндерді тілмен сөйлеп шешерсің. Аула қылсын арға түскен сөйлді, қылын тауып қылмен қалай кезерсің. Артық кеткен жерім болса ағасы, кеке кештім сөйлемені кешерсің. Қазыр алғасы қайғы мұрып мұқтыкен. Сөзді бастаған бір жанында Шымбеттің нұрлы бөбі. Бір жақты отырмады. Ол көтесің бе бүгін өзімді? 10, 9, 9, 9, 10, 10, 10. 3, 9, 4, 10 секілді. 67 бай жаздым. Қазе жоқ па? Нұрлыбек, Жамбылдыке. Бір, екі, үш, төрт оны бар, үш тоғызы бар. Сонда екеуі теңіз күн боп шығады ол. Қазір ортаға шахматында ағым Жамбылдыке Асхат Қылышбек шығады. Айналайын, бұл бір мықты ағым. Асхаттың айтсадың қыздарынан келіп тұрған мектептің мұғалімі Ержеңіс әбді. Қал жабысын сен қасында. Алқалы топқа кіремін, ассалауа ғалейкүм, Жамбылдық менің ұл елім. Ауыз аймақтан сәл бұрын, қазақтың қырқандығын, азуындайға біледің, жоңғарды жерден жоқ қылып, қоқанды қанға бөктіріп, Ресейге лажсыз бет бұрып, тағдырға маңдай тіредің. 2000 жылдан таразым бәріне куә дүредің. Жібек жолында саудасы, қазына тыққан таудасы, Алатау менен Қаратау жатырмыз жайлап сілемін. Сыпатай менен Андастан, Өтеген менен Жауғаштан батырлығы жалғасқан Баукеңнің елі бұл елім. Домалақтай анадан, дана гүлдей данадан, кектілігі тараған Айшаның елі бұл елім. Мен осы елім елжіреп, ақындар төрге келді деп, көңілінің жайды кілемін, ал ақындар қадамын құтты болсын деп тіледім. Ереке құрдас қалайсың, аман ба ауыл сіредің, сені де осал демеймін ақыдайдардың ұл едің. Орысқа басын имеуге, құлқамытын кимеуге, таяғатқан ұшаққа батыремей кімедің. Одан әрі бойласан көксіңгісі емініп, көк аршынын тебініп, көк күмбезді билеген жалан төс баха дүредің. Қорасанды алдырған, Самарқанды салдырған, Түркістан асып жау буған бойына келіп іленің.
дегеніңді сол елден, Ержеңіз деген рухты есіміңнен ақ білемін. Әй, бірақ мынау қалақтай, жағада кепкен шағақтай, түріңе қарап күлемін. Алсын асып көрейіп, бағында тұрса білегін, шағында тұрса тілерін, үзеңгі бау мен қоса үзілмес екен күдерің айын. Абыл құрдасым мектепте математикадан мұғалім, арықсың десем ренжіме, жайыңды жақсы ұғамын. Бейнеті көп қой ұстаздың, татырған білім бұлағын. Жүрсіңдер қағаз бастырып, отчетпен жазып планын, шәкіртпен бірге уайымдап ұбытының сынағын. Ол аз болса жаз бойы мектепті ақтап сыладың, дауыс жинап сайлауда әркімнің кездің тұрағын. Газетке зорлап жаздырды, концертке билет алдырды, әртістің әкеп жүрәнін. Таң ерден кетіп кешкісін сүрініп жетіп құладың. Әл бар ұстаздың жайосы оған жоқ титтей күмәнім. Ұстаздар отса бұл залда бәріңе тағзым қыламын. Бүгін күнім ерке қодайын дей алмайсың ұрамын. Қидетсе телефонына түсіріп алат бұларың. Айналайын ереке аузында Алла Құраның. Сүйте тұра мектепке ұзын көйлек кигізбей, орамал тақса кіргізбей, Сағадиевтің бұрынғы былық заңына да шыдадың. Ереке саған айтқан боп астарлап біраз сынадым. Ал айтарың болса аянба, сындағы бүгін сыңарым. Көзін ашайық екеулеп, өлемдей Кәусар тұманың. Жарысын елім бір көрсін, тобан аяқ тормен, құман аяқ құланың. Тәспісінен жаңылған, басшыда болса қағынған, тулатпасақ та жүрегін шулатайық бір құлағына. Акенен атамның тойында, хабаның мұнда тигенет. Он жылдан соң кеп тұрсын сағынған елде сүйбілеп. Директоры ғинап байқысты ұмыттырды, айтысты анағанда сүйрелеп, мынағанда сүйрелеп. Беріп отқан сағатым қысқарып қалмас екен деп оқушыдан да именет. Жоғарыдан шоқитын шоқушыдан да именет. Ерекеңді көрсем біразын есіме менің жиі келеп. Бір мұғалім кештетіп мектептен қайтса үйге деп, қарақшы ұстап алыпты пышағы бар түйремек. Сағатыңды бер депті әлгі ұры кимелеп. Жалыныпты мұғалім, айналайын шырағым, класс жетекшілігімді алсаң ал сағатыма, тиме деп айын. Ұстаздың жанды жері сағат шығар. Онсыз ақта сол байғыз мұғалімнің ұры көп қой қалтасын қарап шығар. Тыңдалмайтын концерттің билеттерін өткізіп әмиянын жалап шығар. Оқылмайтын сапасыз кітаптарды алқызып жалақысын санап шығар. Алтай сайын газетке жазылмаса көздері жұлақ шығар, алақ шығар. Есі-бесін баланың несие қып банып біткен қасқырдай талап шығар. Көшедегі қарақшы түк таппайды, оған дейін осылай талап шығар, тонап шығар. Төмендегі ұрыға не қалдырсын, төбедегі отырған қарақшыларға. Сынып қалған Волгадан арба жақсы, тұрып қалған арбадан дорба жақсы. Қос дипломы болса да тұрып қалған, сен жайында айтайын онда жақсы. Мені сынап алыстан арбалатпай, өзіңді ойлап жақыннан дорбалатшы. Жұмыссыз жүргеніңнен қорқамын, сен
сен ұстап алама деп қорқамақшы. Ұрлықпен күнін көрген қу түлкіден еңбекпен жемін тапқан қарға жақсы. Ауыл-ауылдар алап кезіп жүрсің, өзіңді еркек үшін солма жақсы. Мүмкін асқа сен шығар көше кезіп, мұғалімді тонаған сол қарақшы. Төккенде өлең жырды тіл таңдайын, халқыма ұсынудан бір таңбайын. Еліме пайдам тисе арман бар ма, жатсам да табанымда ұлтандайын. Асқа қанша шабуыл жасаса да, диірменге түскендендей ұнталмайын. Таразға он жылдан соң бірақ келдің, дегеніңе жалған деп бұлтармайын. Ахметжан адам арнайы шақырғанда, бір түлеп сала бердім сұңқардайын. Дүбірін естігеннен аламанның, тебініп тұрам ылғи тұлпардайын. Ел жұртым қомағанды сыпырғасын, қалайша қыран болып түлк алмайын. Қазағымның айтысы солмақ емес, қанша нәзік болса да түлпандайын. Ол өнердің тамырын кес алмайды, жабылып шапса дағы мың комбайын. Айт сүйер ағайын өзің барда, айтыскерлер шаршамай шырқардайын. Өйткені біздің қазақ ақындарын төбесіне көтерген сұлтандайын. Шоймайтын саф алтында еш бағасын, бұрыннан асқатмаған дос баласын. Таразда бәрі сені ақын деушет, айтсаң тіліңменен тас жарасың. Ал енді Алматыға көшкеннен соң, асаба болып тек той басқарасың. Қадырың қайда екенін білмей жүрсің, қанша мәрте тисе де тасқа басың. Пәтерден пәтер жалдап көшіп қонып, шарадай болған жоқ па шақша басың. Жаздыгүні көл айттап тойлаған мен, алқыста мұздай көрпе жастанасың. Шырылдауық шегіртке сияқтысың, күзге қарай ойлайтын баспанасың. Қадіріңді білетін таразедау, туған жерден несіне жасқанасың. Мырза Ахмет, мырза ғой елге мәлім, жарылқаған ана мен жас баласын. Қарасып көп балалы отбасыға, көрсетіп жатыр игі бастамасын. Осындай кеңкі елді туған жерге, қайтып келсең қалайша аш қаласын. Жақсатты әкіміңнің білеміз ғой, асқатты айдалада тастамасын. Сұрауы бар ғой судың да, шыдамы бар ғой құлдың да. Алаңдамасам ұстазға тілімді безеп күлдім ба? Өзімді қарақшы қылардай, қылдай қиянат қылдым ба? Саңғауын атып ұрдым ба, қаңғауын атып қырдым ба? Жаламен ұстап беререң, туылмай қалған егенсің 37-дегі қырғында. А, қарақшы десең тыңдап ал, ұрмай соқпай шыңғырма. Әуезім жазған бақтығыл қарақшы ұры атанып, ғұмыры өткен қуғында. Әй, сол менің Рысқұл атам ғой, тұрарды берген қазаққа туыла тұғын мың жылда. Қарақшыға ұқсатсаң, сол атама ұқсап тұрмын да. Қоғанның қаны Құдияр, қырғыздың қаны Орман қан, қарақшы деп қорлаған Сұраншы батыр дүр тұлға. Жамбыл атам жырлаған желісін оқыз жырдың да. Қарақшыға ұқсасам сол бабама ұқсап тұрмын да. Орман қан құсап сенден де, көтеріп келіп кеудеңді сүйреліп қайтпа сұмырға. Таразға келсең әкім бәрін берет, дейсің ау қарабасын қадірленет.
обылысын қадірлеп, керісінше бұл асқат айтыс сайын жаным берет. Әкім бөлді көмекті жоқ жітікке, мен әулетті сүйреуге әлім келет. Жамбыл жәкем секілді өнеріммен қалған той жиыннан тәңір берет. Үйсіз жас отбасы көп мен секілді, бұл дерек баршаңызға мәлім дерек. Ал жастардың мәселесін мен айтайын, елбасы тапсырған мен әзірледім. Оңтайлы бағдарлама жасалмай тұр, қол ұзындар жатқан жоқ заңын делеп. Сондықтан пәтер кезек жылжымайды, үй түгіл жер алғанша қаным кебет. Қалада қасым құсап қазып жүрген жастардың ендігімдер қамын жемек. Әй, жас отбасы тапқан бар айлығына, пәтер жалдап қашаңғы барын берет. Көздері тар кепеде тоңып жатса, қазақтың көбейдеді санын неден. Оны қайдан ұқсын бұл математик, өз тілінде айтайын шағын дерек. Екі жасты қосылғыш деп қарасақ, үйді екі жақша деп таңу керек. Көбейтуден бұрын орындалу үшін қосылғыштар жақшаға алу керек. Әй, биылғы жастар жылы аясында осы есептің шешімін табу керек. Көбейтуден қосу жақсы амалың ет, бірақ та орындалмай қалады кеп. Ел отыр қосса екен, көбейтсе екен, айлық пен пенсиямды шамалы деп. Көп балаға жәрдем пұл қосылады деп қуанған еді талай ана жүрек. Оны дағы алалап берер болды, мынау алмайды, ал анау алады деп. Қосу мен көбейтуге келген кезде әйтеуір бізді ілікті таба біледі. Себебі көгелердің көбі бізде алу менен бөлуді ғана біледі. Математик болғанмен мына балан әдебиет пен тарихтан тұралаған, әр қадамын басатын есеппенен елбасымыз не деген құлам адам. Кетпей тұрып үкіметті жасақтады, билікте ескі жүрген құрамадан. Қосылғыштардың орны тек ауысты ғой, қызық есеп болды бұл мына маған. Ержеңіз өз салаңа өзгеріс жасау үшін, ержеңіз үлгі алсаңшы Нұрағадан. Ол кісі қосылғыштарды ауыстырып, қосындыны өзгертер бір ағадан ай. Ал қапеткен қалып қой деп ақын артта сулатып сұхбат берген атырапқа, Асқар Жұмаділдаев математик ұстазым ғой бір туған топырақта. Қазаққа ақын мүлде керек жоқ деп академик атаңыз қатыратта. Технократ қана керек ақын емес деп басты сол ұстазым табыраққа. Техника ғана дамып сонда бізде руханият қалсын ба тоқырапты. Ол кісі өзі де ақын жан деді ғой, ерекең бұл сұхбатты оқымақ па? Сіздің Асқар ақыннан безіп жатса, біздің Асқар жанына шақыратта. Асқар Мырза ақын етіп біздің әкім, титтей қылау түсірмей ақын атқа. Елдің рухын көтерді айтыс жасап, ақындарды алдырып осы жаққа. Жамбылдың ескерткішін төрге қойып, әуелі өнерді жүр бақылапта. Ержеңіз айтшы осы істің бәрі, халықтың қажетіне татымап па? Сенің ғалым Асқарың ақылды да, менің әкім Асқарым ақымақ па? Асқатау айтып болсаң айтар жайды, ержеңіз қалай жауап қайтармайды. Ярас академик Асқар ағам технократ керек деп айқайлайды. Бірақ та өзі де ақын болғандықтан ақын керек емес деп айта алмайды. Академикті даттап Асқат болса әкімді ғана мақтап пай-пайлайды. Ол Асқар мен бұл Асқарды салыстырсаң қалайша ел бірлігі шайқалмайды. Екеуі де халқы үшін Асқар тау ғой, бірінен бірі биік ой толғайды. Жүрген соң бауырында күнде көріп, таулардың биіктігі байқалмайды. Жинап ап ақындардың ірілерін, таразда тойғып жатыр бүгін елім.
тарихтың қойнауынан бізге жеткен қарт шақар бабалардың сыры дедің. Өткеніңді қозғасам сақпын болып, әлемге әмір беріп тұрып едің. Көк бөрілі байрағын көкке шаншып, бір кезде айбынды көк түрігедің. Сарт әлемді жаулаған қарағандай, мемлекеттің мызғымас тұғыр едің. Қашқари бала сағни таразилар, салып кеткен ілімнің тұнық едің. Ағайын сен өзіңді танимысың, осындай асылдардың сынық едің. Зор мақтаныш кернеді өн бойымды, көшенде бірер минут жүріп едің. Ескі қала болсаң да таразым ау, ескірмеген бейнеңе үңілемін. 2000 жасасаң да жайнап тұрсын, таңғалып таба алмадым сырын оның. 20 ғасыр өтсе де әлі күнге, 20 жасар қыздан да сұлу едің. Жүріп пе аламанда сыналмай бір, жыралыбы Жамбылға жырарнай біл. Атамыз фатқасынан жаңылмаған, жүрегіне құйғасын құйған, құйған да Құран ғой нұр. Сұсынан Сталиннің сескенбеген, ақынның иманынан сыраңдай біл. Намазын Кремльде оқыған соң, бұл сөзіме болады күмән ғайбір. Жамбылды жаттамаған кейін ұрпақ, Алланың тура жолын ұғалмай жүр. Мінберге мінген талай мақтыларым, жай намаздың үстіне мін алмай жүр. Москвада құлшылық қылмақ түгіл, өз үйінде тіршілік қылалмай жүр. Қашықтағы Кремль былай тұрсын, ашық тұрған мешітке кір алмай жүр. Таразым ермеген еш ізіңнен сын, Жамбылым бақыт көрдім жүзіңнен шын. Соның бәрін кеңесем асқат саған, сөзімді шырын шекер жүзім дерсін. Асаменен таластай таптаза боп, жұртыңмен әрқашан сіз бізің болсын. Шудың тәтті қып-қызыл қарбызындай, ұят тұнған бетің де қызыл болсын. Табиғаты секілді меркі жақтың, жайнаған күлім деген жүзің болсын. Мойын құмның ыбыстық аптабындай, жарыңның құшағында қызыл болсын. Қаратаудай бөрікті ұлың болсын, қордайсынды көрікті қызың болсын. Абай менен төле би көшесіндей, ошағыңның түтіні түзу болсын. Ол ұзың өзің ұқсап қысқа болмай, Нұр Сұлтан көшесіндей ұзын болсын. Ал айтқаныңа әумин дедім досым, тілек айтып кеттің ау шегін кезін. Бізде әлі Нұр Сұлтан көшесі жоқ, асықпай іс жасайтын өңірдесің. Төле бидің көшесін бермек болған ел біледі жасырам оның несін. Бірақ ол берілмейтін боп шешілді, Төле бабам қасанда төрімдесің. Түбінде бір көшені берері қап, ел басын қалай құрметтерін десін. Қысқа көше секілді боп қалса да, ұрпағым елдік үшін еріндесін. Көшедей боп тапталып, тапталмай көрінгенге, көшеліспен қымтасын елдіргесін. Ұлт намысын қорғарда ұрпағымыз, Төле би көшесіндей берілмесін ай. А біз деген шына шақтайдан, кектегенді түсініп, сәлемді дұрыс ұсынып, атаға еріп өсіп ек. Кермедастан жырларға құлағымызды тосып ек. Асық ойнап, доп құрдық шынықтырады осы деп. Қазіргі балша баланың соткадан артық досы жоқ. Компьютер баспен ойланып, монитор көзбен қарайтын бірінің қолы босы жоқ. Қаламтор деген жамантор, қазақ рухының көші жоқ.
Батыстың атыс ойыны көңілдерінің қошы боп, жалаңаштардың клипі сондықтан одан шошып ек. Әйтпесе технологияна Асхаттың тиіптей өші жоқ. Тауларды ала сартпа деп, құрдастың қылар сесі көп. Айналайын ереге балаға кітап оқытып, жыраулар жырын тоқытып, ұлтжанды қылып өсірші игістің ерке ерде кеші жоқ. Робот ұрпақ не керек, ұлт ойлайтын, ұғымсыз ел ойлайтын, есі жоқ айы. Жамбыл адамның жайында қалайша қалам толғанбай. Нағашбек Қапалбекұлынан бір дерек болдым алғандай. Жет атасынан дәулетті Қырғызда өткен ханжантай. Алатаудың бауырына аңыз бобаты қалғандай. Сол жантайғанның нарылы жақанға кеткен дабылы. Падишадан шен алып атадан асқан қадірі жан өткен манап шабдандай. Сол шабден манап азына қазақ өзбек орыстан Қырғызда барша болыстан жиналған екен жан қалмай. Сол жиынға жан жақтан аузымен құс тістеген алдына адам түспеген. Не бір ақын келіпті азуы қарыс арландай тұяғы болат тарландай. Сол жиында қалың жұрт Жамбылға қолқа салғандай. Сүйінбайдан баталған тілі деп өткір қанжардай. Қырғыз қазаққа жыр ортақ шаттығы мен мұң ортақ. Төрт аяғын тең басқан су шайқалмас жорғандай. Сөйлегенде жыр Жамбыл өлеңнен нөсер жауғандай. Басын иіп Алатау ыстық көл тына қалғандай. Бірінде жұрттың қалмапты жәкеңе сонда таң қалмай. Бұлғыннан ішік кигізіп астына тұлпар мінгізіп сыйлапты қырғыз қандардай. Қырғызға өзін сүйдірген Кремльге де бас идірген. Жәкеңді бүгін аңғармай әртүрлі айтып әңгіме. Шаханықпенен досайлар көрсетіп жүр ғой алдардай. Батқан күнге батыр боп балтасын алып сілтеген бұлар неткен сормаңдай. Биігінде жәкең қалады, жас ұрпақ үлгі алады. Қазақтай жердің бетінде ел барда қара ормандай. Құрдасымның тілемі оң секілді, әр ауданның қыр атап көрсетілді. Енді қонақтарды мысал етіп елге тілек айтқан жөн секілді. Бес күн жалған мән дөтсін өмірлерін жүрсін ағам жазған бес том секілді. Қалықтап көкте жүрсін көңілдерін Алтынбек ағам салған ән секілді. Жанарбектің жырындай рухы биік ұлым жүрсін жасқанбай өр секілді. Аман жолдың тіліндей таза сұлу қызың жүрсін пейіште қор секілді. Баукеңнің қаламындай сесті сөйлеп әке тұрсын бәрінен зор секілді. Ахметжанның жырындай сыршыл нәзік ана жүрсін мейірім мол секілді. Бек арыс арнау айтқан ақордадай атада орын болсын төр секілді. Қайрекеңнің жып-жылы жырларындай әжеде пейіл болсын тон секілді. Қосасудың арасын қосып жатқан бұл дала түйедегі қом секілді. Түйе қомында туған жыр Жамбылдың сіздерге бағын берсін сол секілді. Ел құлы қой, бітпес тауды қуғанша сен мұны қой. Нұр Сұлтан көшесіндей ұзын болсын дегенім көңілімнің кеңдігі ғой. 30 жыл елін бейбіт бастап келген бұл деген нұрағаның ерлігі ғой. Әр аймақ бір-бір көше сыйлап жатса ердің құнын білетін елдігі ғой. Асхат болса таразда елбасыға көшет жоқ деп мақтанып кергіді ғой. Алдын ала сезбесең ауа райын саяси сауатыңның кемдігі ғой. Ертеме кешпе әйтеуір тараздықтар бір көше беретін белгілі ғой. Ай, ақсың қарғыстың
жанар арлан болар бөлдіріктің апай төсі сом болар. Сораңды кешкен бестідін раң кешкен тайда қон болар. Көпті көрген кісінің әр айтқан сөзі жөн болар. Ақ бегелді мүмінде жылы шырай бөн болар. Арманың бар ма ағайын, осының бәрі сенде бар. Қаратауым мен таразым, шу менен таласым, аса таласым, меркінің жұтсаң ауасын, дертіңе шипа ем болар. Береке толы босаған, жыл сайын айтыс жасаған, үлгі ғой көпке босаған, асқардай әкім ер болар. Ақынын әкім тыңласа, әкімін ақын жырласа, қадамы ердің оң болар, талабы елдің зор болар. Мұндайда жамбыл жәкемнің сөзімен айтқан жөн болар. Ел үшін туған ерлердің ол алдарды дария кең болар. Ал енді Асқат бауырым, сөзімнің айтпай тәуірін, көңілі көптің тон болар. Тоқтырсаң жырдың дауылын, пейілі қамқа тон болар. Тараздай көне жерменен, Күрімбай сыншы елменен, қоштасу ниет менде бар. Көп сөй, көсемдің емес, көп сөйле, осы мен сөзді сен доғар. Көмбеден өткен жүйріктің шабысы арам кер болар. Уақытында тұралса, бағамыз дәйім он болар. Айтыс десе ол өлермен, өмірін сүрген өлеммен. Қол соқса сіздей көрермен ол, абырой бізге сол болар. Асқат Құлышбек, Жамбыл облысының ақыны, ардағы орман. Қазақ халқы, не дейсіздер? Бір тоғыз, қалғаны он, алпыс тоғыз ұпай алды алпыс. Асқат Құлышбек. Ержеңіз Әбдиев бұлай екен, қыздардан кірген мұғалім. Бір, екі, үш, төрт тоғызы бар, үш оны бар. Алпыс алты ұпай алды. Қазір ортаға Шапағат Әбдір шығады. Бұл қайдағы қандастарымыздың арасынан Қазақстанға оралған бауырымыз. Қазір осы Жамбыл облысының намысын жатып айтысқа шығып. Шапағатпен айтысатын ақын Шымқаладан келіп тұр, тамаша ақын Нұрлан Есенқұлов. Әні де сәні де сәйкескен аяулы ақынымыз. Тас сіндетті дейтін осы ел нұрын. Ал сен сол туған
туған жерге келіп тұрсың ендеше көрінгесің есерлігін. Ал енді екеуіміз дәлелдейік, ештеңесі де жоқ қой кетер мұның. Тараз менен Шымкент ежелден ақ уығы бір шаңырақ екендігін ай. Жүйріккесін бәйгеге қосылмаса бел суып, жігіткесін мұндайда айқаспаса жең түріп. Ендеше тілмен көрейін сөз жүйесін келтіріп, әлмерек бейдім құқымем атасы көрмеген ешқашан, әкесін сөздің өлтіріп, әжем қап жүйіріп келімді төрт тұяғынан жел тұрып, тепсінісіп келгенде тең атаның құл едің көбіміз бір ер тұрып, ал мынау елге бәрібір мен ассамда сен тұрып, сен ассамда мен тұрып. Айналайын нұраға сондықтан да аянба, терлікке қатсын терісіңіп. Айналайын нұраға мен жабағы сен күліп, сен бәйкерек мен шыбық, мен менсінбей мені де қатарын ал менсініп. Сенімен шығады екен деп араша бол деп талайды, араға салдым мен шығып, жасамайды деді олар әріптеске кеңшілік. Не болса да көрейін көшіп байды қолсынып, аңшатады екен деп ашшатпайды бүлтірік аяя. Аңшыдан қорықпайтын бөлдірігім, аяғымды аңдап бас сұранамын. Пайғамбардан шапағат сұрасам да, жүгімнен шапағатты сұрамадым. Мақтасам мерейімді үстем болып, қатты айтсам ширатуға сынағаным. Шымкент пенен Таразды білесің ғой, екеуі баласындай бір ананың. Кененім еркелеткен олар Жамбылдай, сендер өсіп жатсаңдар қуанамын ай. Тіліңнен қалай қалай майтамады, інімнің биік екен ол ой талабы. Асанбай атамыздың арқасы ғой, бүгінде шымғаламыз жайқалады. Дендро саябаққа кіріп барсам, көңілің кәдімгідей жай табады. Атамның салып кеткен атшаларын аңызғып талай ұрпақ айтады әлі. Асанбай Таразымның тумасы деп шапағат ақиқатты айталады. Тараз емес түркіге ортақ жан де, әйтпесе шаңырағымыз шайқалады. Жақсылып алма кезек демейді ме, дүние алма кезек демейді ме, біздерден де жақсылық қайтады әлі. Ал Асқар Мырза Ахметов бізде туған, Тараздан оң өзгеріс байқалады. Жеңіс саябағына кіріп барса, жайқалып тұр нұрланның осы болды байқағаны. Темір жол вокзалымыз көркемделіп, жұмыстың кіргенде-ақ қайта мәні. 14-15 соғылып аудандары құшағын қалың елге айқарады. Халықтың мұқтаждығын өтеп беріп, тұрғын үй мәселесін тойтарады. Базарыңыз мегаға айналып дау, ішінде жұрттың жейтін шайтамағы. Адамдар танымастай өзгереді, Тараздың құтқа толған байтағалы. Асқарып жасап кеткен ол жақсылықты, асқар ағам асырып қайтарады айы. Сұлулар сылаңдаған небір нәзіп, Таразға келіп қалдым ол тәңір жазып. Бұл жерде бала соған мекен деген, өрнекті өлімдері өмір қазық.
тарақандыр күретіп, қала салып, абылай ақшалдырған ол келін жазып. Сұраншы мен байзақтар өткен екен, қарсы келген дұшпанның көрін қазып. Көңілім көл дария емес беді, ағайын болмаса да жерім жазып. Ақындарды қолдайтын қалқым барда, қайтуым мүмкін емес менің қажып. Ассалаумағалейкүм әу тараз еді, қазақтың тарихына темір қазыған еді. Қау тіл бірген, жылға деп бізге чақ бірген, таразым кенде емессің, бетірлік шалып беттерден. Қасы еттің ған өлкөзің, шешірле толы қарт кеудем, жәрілеп керей қамдарға, тоғырлы қылып тақ бірген, төлінің туған жерісің, туралыққа келгенде қара қылды да қақ бүлгін, балуан шолақтың келісің, белдескендерді бөктірдің. Дүйірген елді чырына, жамбыл мен кенен ұлымына, айтыста кім бар шақ келген, бауыржан батыр балам бар, жігерсіздерді жақ көрген, қаптаған қалың фашистке, қаулаған өрттей лап берген, қаулаған өрттей лап берген. Шерхан мен әкім Тарази, әдебиеттегі нақ мерген, сахнаның сардар сарлағы, киноның тарпан тарланы, мақтанады ғой қазағым, әсерлердей актермен, Алтынбек ағам ән салса талай-талай жастардың, жүректеріне от берген, намыстың байса айындай, Рысқұл бөгіп қайраттың қайран жүрегін шоқтымен, еліңнің мәңгісінде, молаға барып шөккенмен, спорттың жұлдыздарында толғатын байтар сәт келген, алты бұрлықтың жарысы 80-ші жылға дөкпілген, жақсылық ағам чарқырап, селімдей ағам арқырап, алтын мен күміс ақ келген, Ермахамменен Болат бар, Ислам Елдос Мараттар, қоржынға олжа сап берген, Бақтиярменен Ақшырып байрақ бүгіпкі көтерілді, бағытын алып бақ берген, Тараздың көшіп тағысы, қазақтың қайсар барысы, бейбіттесінде тұрылды, жеңістің жолын жеткерген, тұлғаларындай тұлпары олимпиадада абсенттей. Олимпиадада алтын мен ақсенсіңді ап келген, менде де арман жоқ шығар, осының бәрін түлетпен қауышықтырмын теттенмен, таразым мәңгі жазасын, құдайдың өзі жарылғап, қазанатына бақ берген, азаматына бақ берген, балдай кәтті бұлағы. Жаңа Нұрлыбек айтты ғой, тарихы терең таразда бас қосу болып тұрады. Өнердің спорт егізі ақпан айының сегізі, сіздерге келіп кеткенбіз жиылып жырдың тұрағы. Ақынға парыз көп ойлау, артықта емес ойнау, тараздың тәуір ұраны, футболдан жарыс өткізіп шартараптағы шайындар атының басын бұрады. Мерекуәли бастаған, Ахметжан ағам қоштаған, ұйымдастыру ұнады. Тараздың түгел шықты ғой, бестісіменен құнаны, неге айтып жатыр демеңдер, қонақтың көзі қырағы. Жаңбырдан кейін шығатын қозғұйрық құсап отыр ғой, көрген шөгедің мынаны. Қарық кісі бір жақ деп, қамыры кісі бір жақ деп, кімге жабасың кінәні? Бес саусақ бүксең жұдырып, жұртпенен бірге жұмылып, алаңға шықсам жүгіріп болар еді ғой бауырым. Жетенер ердің тұмары, сен түгілі бұл жақтың шалдары сынға шыдады. Намыс пен арға бай адам, алысқа жасы таяған, қан батырып ер болдай ойнақтап шықты ортаға. Тараздың кәрі қыраны, Бекмұсайып Әлік ағамыз түбінен кес
кешкен терепті етбетіменен құлады. Жазым келсе шылқын ай, баламыққа да қысынар, оның да қолы сынады. Елуге толған кесеттей қашан құдықты құлады. Ал сен болсаң бауырым, тасада жаттың тазылып, ешкінге түспей шуағы. Шатағатсын ба білмеймін, шабанатсын ба білмеймін, дүбір көрсе тұлпардың құлағы тіктеп тұрады. Бұқпайтын жерде тұлады, тоқсанға толған бабасын, топқа жаяу жіберу осындайлардан шығады. Негізі ақындарға жараспайды ақымақтық шаруаға бойырғаны. Сондықтан өткен үсті айта берме қамбақты демесін жұрт ойындары. Кедей қыз кемпір болған шағында да сойған тоқтың іздерде тойындағы. Ал тіршілігі болғасын күнмен сыңар, жылу келсе жыландарынен шығар. Дегенде домалап топтай басын, білемін топқа жалғыз кірген шығар. Сен сияқты жүгіріп көрмеген ау кешегі алпамыстар мінген шығар. Бек мұсайып жығылды деп айтасын, жығылмай-ақ әжмани жасап жүрген шығар. Адамын жығылды деп бұл балалар сыртынан мазақ қылып күлген шығар. Ол өзі жығылатын адам емес, шығар. Әйтпесе балалардың түрткеніне майысса да сынбайды бірден шынар ай. Ал тіршіліктің қамытын күйбе кигенсің деп кінәлама біздікі күйбең сүр деп. Ол жерде елудегі ерлер жүрсе солардың аяғында иленсін деп. Ал оған мен бармасам не болыпты, әдейі айттың ба жоқ именсін деп. Әйтпесе бұл қазаққа құт бұл емес, ұлттық рух күмбірлі күйменсің деп. Ежелден құт болшы емес, тілейді жұрт үйіңе ақынменен би қонсын деп. Анау тоқтай басына балалардың түсінетін тілей етмей берсін деп. Ұршағы біздің қазақ тілемейді, ешқашан ер жігітті үйденсін деп. Тоқсанда топқа жаяу жіберер деп сөкпөші жылап кірген адамда үйге кіл деп. Мен шалдарды әдейі жібергенмен, осылар ойындаптен игерсін деп. Тепкені қисып кетер бұл балалар, голырымды солардан үйренсін деп айтып. Ау, халықтың мейірімі күннен жылы, қасиеті қараңғы түннен дұлы. Сондықтан да ешкім жоқ жұрттан биік, ақынымның ағылса тілден жыры. Қазаққа доңыз ғұмыр кештірмегей, тәңірдің доңыз болып кірген жылы. Кемеңгер елбасының арқасында халықтың бұзылған жоқ тілмендіні. Тізгінді тоқайыпқа ұстап кенді тұрыштықпен тұрады әлірген жылы. Қайта-қайта топтасып айтылуда халықтың ішіндегі жүрген мұңы. Болды замай жақсарар шын болса егер қасым жомарт қаһарға мінгендігі. Бес тұрманы түптігіл ел боламыз, ақындар керек етпей жүлдеңдірі. Әрбір ауыл басшысы жамбыл құса, халықты шынатын деп білген күні. Ал есейіп қалыпты ғой балаларында, қартайып қалыпты ғой жан-жарында. Кешегі сұлулардай кешегі серлердей сұлуларды әлдейлеп әнге салып алдадың ба? Тоқал алам дегенді шығарыпсың әйтеуір әр айтысқа барғаныңда. Құрайды өзің гүлмінде есептейді, қызғалда
аталар болған екен дән бабында. Ай, бірақ ондай болмақ қайда бұған, олардай батырлық жоғары жағында. Құралам деп қоқ қоясың қоқиланып, жазғаны бар шығар деп алғаныңда. Сен бірақ жеңгемізден қорқасың ау, төз соқпайтын кезі бар балғаныңда. Көктегі қаршығаға ұқсайды ғой жердегі күлің көзі қарғаныңда. Екінші рет айтыстан көрмесе де екінші әйеліңді алғаныңда. Өніңнен айналайын әу күйсін жігіт, сөйлешіп бұлағанды сүйсіндіріп. Тоқал алам дегенім рас еді, сүйіншілеп тұрсын бас сүйсіндіріп. Тура бір шоққа келіп шөккеніңе орындысы болады өкпеніңде. Алладан қорқатұғын бұлағанды, әйелден қорқасың деп кеткеніңе. Намысы бірдейді ғой бөріктінің, оңдырмай өз өзіңді тепкеніңе. Айтыста тоқал жайлы айтып едім 2016-ның көктемінде. Қалдың өзі қызығып дүниеге, білесің кел салмай кеткенінде. Әдебі мұсылманның тура сөйлеу, әуелі анығынау кетпедің бе? Мен әлі арайымнан қайтқаным жоқ, бұйырса чолығармын шоқ керімге. Қазақсаны көбейіп қанимет қой, топ бала ойнап шақса шетпеніңге. Жаныңа батып жүрген сияқты қой, екінші қатын алмай кеткенімде. Тоқал жайлы айтқаныңа қарағанда, жақсылықтан қабардар еткенімде. Үйсіннің қызыменен таныстырып, үй қылып жіберейін деп бедімде. Ағанды даттайсың ба, мақтайсың ба, арықтап шаққан менен қақпайсың ба. Бауырым бордай сөзді не қыласың, тарихтың тереміне тартпайсың ба. Жамбылдың әкесіне тоқталайын, есіңе айтқанымды сақтайсың ба. Сойылдасу дегеннің қас шебері, чапанның батырлығын жақтайсың ба. Бір қырғыз сойылдасып тең алмапты, тектілік қайдан қонды таппайсың ба. Көп тоқал деген аты болған екен, саулаған топқа түссе оқтайшында. Қарсыластың чылқысын кеудесімен көк тоқал қоймайды екен соқпайшында. Чылқысы жәрдеміне чарап шақса, жігіттің дәуренінен бақтайсың ба. Білдің мен енім меңзеп тұрғаныңды, сөзіңді шешілімен саптайсың ба. Ағаңның жоқ тоқалын өп айтқаныңша, жапаның көп тоқалын айтпайсың ба. Тектілік Наржан бұлдың сөзінде кен, Найзағай Наржан бұлдың көзінде кен. Әулиетаның Жамбыл боп ауысқаны баяғы Сталиннің кезінде екен. Сталин жарлығына қапа болған, шынында шайыр шәкем төзінде екен. Әулиетаның түртпендер деп айтыпты, құрметтен неге бабам безінде екен. Ұрпағым солай жасайды деген шығар, келер күнді қалайша сезінде екен. Әулиетаның атын алған Наржан бұлдың негізі әулиелік өзінде екен. Саясат әлемінде ысылған көп, нұр өкенді қимаған мұсылман көп.
әрине қимайтындай жөніміз бар, қазақтың бастамбағын ұшырған жоқ. Қасым жомарт билікті қолға алды да Астана деген атқа тұшынған жоқ. Астананы Нұрсұлтан деп өзгертті, және де оны кейін ысырған жоқ. Нұрсұлтан болса болсын қарсы емеспін, айтар ем елге сіңген ісім бар деп. Бірақ та бір нәрсеге ашынамын, орыстың атауынан ұшынған жоқ. Павлодар Петропавл облысына 30 жыл қазақша тал ұсынған жоқ. Астананың өзгетті бір ақ күнде, билікте әжетте бір мысым бар деп. Біздің қазақ бостан бос айтпақты ғой, өздегенде өгіздей күшім бар деп айтты. Қанымыз бізге құлақ салыңыз, айтайыншы мен осы орайда. Петропавл қызылжар, Павлодар келеку болу керек қасеке қалайда. Қаншама қаншама қиындық болса да, өзгертуін атаңыз арман қойыл қалайда. Айтайық ән сала, жырдайық қансана, кіресіңіз қасеке жан сала. Орекеңдер көнбеді, мәмілеге келмеді, орыстарға жалтақтау солай ма? Үкіметке ол біздің, біздердің сұлтау екен әрқашан алайда. Қол жырлаймын жан сала, қолдайық қол сола, біздің қол талап осылай солай ма? Қаншама қаншама қиындық болса да, әрқашан бау қазақты берекемен қолдалла. Жырлаймын жан сала, қолдайып қол соға, біздің талап қосылай солай ма? Ау, дос айтады жылатып, дұшпан айтар күлдіріп. Мәреге чете жетпейсің, чете басымды жырғылып. Майда сөйліп, қайтесім майшалақтай әлдіріп. Тоқал деп тоқылдамастан, жастардың чайын айтпайма, бұқпан тайламай бұл жігіт. Тәрбиесі ұл қыздың біздерге басты құндылық. Ұлдарым қайда кешегі серке тартатын сұр мініп, қыздарым қайда кешегі киіз басатын жүндіріп. Бүгінгі қоғам қарасаң түсіп қойған себілді, табаныңды тілдіріп. Ағайын оның дәлелі шырын дейтін ұятсыз шығарған жоқ па бір мүлік? Бір мүліктің артынан ілесіп кетсе қайтеміз ібіліс дейтін мың бүлік? Жалаңаштанып шешінген қазақтың қара көзіне әлемнің бәрі түрлі. Бағымды жатыр балталап, сағымды жатыр сындырып. Шарым деген бетсізді таразда туды дегенге, өз басым сенгім келмейді ішінде кеткен жыңдырып. Айша бибідей аруды жүрсе қайтеді үлгі бұр. Жердің үсті кешкенмен жердің асты кешпейді, көрінде жатар шыңғырып. Шарынын жайлап айтып ем шапағат сенде қалмасын, жымған аузымды жымғылып. Малаласы сыртында ішінде адам аласы, болашақты болжаған үлкідей елдің қанасы. Ақыр заман болғанда ежірей дейтін ұл болар, бедірей дейтін қыз болар, осылай боп тұр шамасы. Тақымдары жалғындап, емшектері салғындап, ұят жағы кем болар деген қазақ баласы. Мөңкөбейдің айтқаны дәл келгенін қарашы, әрине оған кінәлі әкесіменен анасы. Дүниеге сәби келгенде арақ пен жуса қайтеді көзінің ақпай сұрасы. Алыстап кеткен секілді әке мен қыздың анасы, әке мен ұлдың арасы, шеше мен қыздың арасы.
Шешініп суға түспестен, шешініп селфи жасау ғой бүгінгілердің модасы. Қадағалап қарау жоқ қайда кетсе де баласы. Тәрбиеменен өлшенер адамның ақыл санасы. Ұят деген иманның жемісі деген жақсы сөз мұсылмандардың бағасы. Қыздарым болып, ибалы ұлдарым болып иманды. Жазылса екен шіркін-ай қоғамның қатты жарасы. Осы мен тізгін тартайын інімнің болса таласы. Шафағат дейтін шырынның сөйлесін әрмен ағасы. Бақыт шығар ғұмырды сендей сүрмек. Атырауда тоқалды көп айтып ем. Қыздарға шалым болсаң сөнбейсің деп. Ал бүгін ол айтқанның бірі де жоқ. Қолыңды оңды солды сермейсің кеп. Жоқ тоқалды қалыпсың сыпайы боп. Көк тоқалды неге айта бермейсің деп. Егер де тоқалдайсаң осы жолы қорадағы тоқалмен жемжейсің деп, жемдеміз әппен шинап жіберген ау, тоқалды түсіңді де көрмейсің деп айын. Ағасы біреу өдің сен ескінің, өзіңді жақын тартар жоқ ішкінің. Үй қылып жіберейін деп бедің деп, әліне тәтті ойламас елестігім. Әмінгерлік салтпенен тағы басқа тоқал алу кешегі жол ескінің. Қырақ олар ұлт үшін күресіпті сенікі атақ үшін деп естідім. Бүгінгілер барлығын жеңіл ойлар миында милары жоқ көгішкінің. Бір қатымды жырғатып бақпай жатып кері сөзбен кеңейтер кеңестігін. Негізі ақымақтар ойланса екен шынайы ұлтының жемес мұңын. Қазақ санын көбейту ешқашан да қатын санын көбейту еместігін айы. Айтымға бұрасындар, көрмейтінді де көріп тұрасындар. Осы күннің ақындары тым қызық қой, ақыр заманда айтады бұл ақындар. Шырынның ағасы деп кекетесін туысым емес одан сұрасындар. Қарындасым емес ол қандасым қой, тауық пен үй аласпас ғашындар. Оны айтқанда қайтесін шүйіншіліп, сөзімді ешкім жоғау сәрәтімдар. Бұл күнде кім шешінбей жүр, кім шешініп жүрмей жатыр. Ойымды енді қалай бұрасыңдар. Бұрын соңды болғаныз ол қазақта оған қандай қақпанды құрасыңдар. Сөзіме дәлел айтсам тарихқа басымызды тезгеттір бұратыңдар. Ұғымдарда тайлап тарту дәстүріне алтын алған жалаңаш шығатындар. Бертін келе асында өскенбайдың алтын артқан жатыпты бір асыңдар. Ал соны шешінген қыз шешіп алсын депті бей қатындарға сынасыңдар. Сол кезде бір кедейдің қызы шығып депті жұртқа қарап не қыласыңдар. Ол кезден сол дәстүрді құрметтеп қызды алып қалған екен шынасын жар. Жалаңа шыққан қызға шапан жаққан. Ал сендер мұны қалай ұғасыңдар. Ал шырынға шапанда тайлақта жоқ бермек түгіл әуелі ұрасыңдар. Негізі сол дәстүрге сенер болсақ барлығың ауыз ашпай бұғасыңдар. Ұялуға тиісті ұялмағаннан көріп ап көргенсіздік қылатыңдар. Айтпақшы сен бір жағын молдасың ғой адамға бақыт тілер дұғасыңдар. Мұсылманның айымын бетке баспа бұрынсыздан пышақты сұғасыңдар. Онсыз да адам жалаңаш туады ғой өлгенде де жалаңаш жуасыңдар. Салтын атын болса да жағам менен жел керек. Әкем патша болса да ағайын мен ел керек. Айнағайын нұраға жемесеге жігітсің. Еліктің етін емге деп, бұғынның етін белге деп, арқы тегімізді құрыссап, екеуіміз бір ананың екемшегін емге деп, аталарымызды өздіргін бір бесікке теңгіліп, бүгін тағы кездестіп, жердің бетін дөңгіліп. Сондықтан сені сыйлаймын, өзімін деген елденіп, қанжарымды алып жүгірме, секем алып сен кенеп, үйткен
ортада білесің, қайта жаңа сүңгініп, арғымақ болсаң алдымнан, арқан тартайын кермелеп, әй бірақ та анайын, жылан қыран боп болмайды, тасқа шыққан мен өрмеліп, сүйегі қалар далада, елден кесте ермеліп, үйірден қашқан анышқы, айдалада үйеліп, аяғын дүнір сермеліп, сондықтан маған елімнің, ақ бата сені еңгелеп, қас тұлпардым тұқымның, ойын беті құм бөліп, таңада бұлбұл сайраса, қарадың маға сенбе деп, киелі Түркістанымнан келіп балдыңға термеліп, ал ендеше анасы айтыстағы жүмбіліп, құлдың сөзін сөйлеме, хандар жаққан ордадан қанды құрған жерге кеп айтылайын. Есігімді қалқымнан келген едім, құлдың сөзі дегенді қайдан таптым, елдің сөзін айтуға келген едім. Қарағым қайдастырды қозып айттым, қазып айттым, шырымды қорғаймын деп қазып айттым. Қазақ қызы шешініп тұялған деп, қалайша қиянатқа төзіп айттым. Өзім көріп білмеген нәрселерді, көзім көріп келгенде езіп айттым. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар, келеме толағаннан озып айттым. Қайдағы жоқ дәстүрді дәріптемей, иман мен тәрбиенің көзін айтқын. Жігіттің сұлтаны ғой деп отырсам, Ләйлә сұлтан қызының сөзін айттым ай. Еліңнің босатпайы ешілгесін, қазағым өркениеттің көшіндесін. Сенің мынау сөзімді естіп алып, шырындай челекпелер есілмесін. О, иман менен, біз арды сақтамасақ білеміз бір Алланың кешірмесін. Тайлақ түгіл тайота берсеңіз де, ешқашан қазақ қызы шешінбесін. Бадыры еді, би еді, бұл таразды түркі жұрты сүйеді. Бұл тараздың қолды тасы жырнастан, бұл тараздың әрбір жері киеді. Алатаумен шектеседі шалғайын, самалымен тербеледі талғайын. Әмге салып келен атам қойбақтан, қасындағы келемеске қорғайын. Асанбайым келбір еткен ел тұқын, қазыл шасы қазын өскен жер түбін. Қалай адам шипа тапқан беркіне, қасиетін кім білмейді беркінің. Бермен қарай келе берсем шуым бар, шуым менің шөлің шүйгін суым балы. Қазағымның наққандығы құрылған, сол бір жерде желбіреген туым бар. Айқасы ғой пушка менен найсаның, тептілерге бай өлкесің байсағың. Жанқұлыйып әзімбекті туған жер, қар үндерінің қаны бішкен қаймағың. Ойын құмның таусылмаған салығы, ойын бұрып қарайтындай әрілі, екім мәрте еңбегері атанған, жазылып ептей чарықтықтың қалылы. Чарақасы чарты ғасыр көптеген, қайраткерлер сенде туды көптеген. Сары суда тұра тұғын шамбардың, еш қашанда салы суға көптеген. Шырағетті таныстырған алашқа, көтерген жігіттер көп таласта, мақ 24 еңбегерін шығарған, еш адамның таласы жоқ таласқа.
Oğlus Kürül Tavdanı var Çambıldın Ölkesine aynalıkta əkşirdin Sonda tuğan ahındar men əkşiler Çamşısınday köbüken koy çambırdın Şalgan sayın aşılladın tınısı Sendirdikin kaş yürüktün dırısı Yenbetbenin artıp şatır kün sayın Arız kılıp avdanının arısı Çaratların siyemes ve çuvalı Çuvalı da el bavırşan kuvalı Koğuz birdik perzentleri kenir al Batırlıktın sendersin der kulağı Mende şasa mende şayna tarazın Bir Allah'dan nurlan sonu sıradı Abadakta canlı sağa çıkadı Büyüklerden körünmedi kulağı Ұлылары қандай болса бұл жердің ұланы да сондай болып шығады. Ағызы ол айтыс дейтін өлкенің нұрланаған тілем жатыр дұғаны. Тоқтатын бәрі, әй шапағы, уақыттан бір тост көшін өттім. Өз балдарын деген көмсі де бір жүрді. Айтысты бастаған шапаға дәрдір, Жамбыл облысының ағыны. Шапаға бер жағында отырған 9, 10, 2, 10, қалғаны 9, 65 ұпай. Нұрлан есен құлып қалай екен шамағаны. 1, 9, қалғаны 10, 69 ұпай. Қымбет 9-ды. Бауыржан, Қалиолға, ой ол. Өз қисық адам айтты бітті қайтпайды. Олдың бәрді бітті. Оған тоқтау жоқ. Өрмектің жүзі ауды ағайындар. Он жүптің бесеу алдарыңыздан өтті. Айтысты тыңдау ода күш көріп, энергия керек. Эстрадада кигізі тұлған тұр. Аргументті бір кафе жұмыс істеп тұрсыздар қарынып. Шай ішіп аяқтарын суытып, бір сағаттан кейін қайтадан жиналыңдар. Әлі Айбек Қалиевтің айтысы, Дидар Қалиевтің айтысы, Сұлтан Ниязовтың айтысы деген айтыстар бар адамдар.